extra action game. Yang paling eksklusif. Bugün ne turnir var? Praktika var. Ulaşmıştım hani. Umur kuda halde. Гейминг, команда
давай. Робай, бакыр деген бар. Жақында Kaç dedim o şetke? Ne oldu? Karalpaklar geledi. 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 Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah.
Тез-тез неғамыз, иә? Есе салып жіберген. Так, мынандай. Как? Жігіттер, қазір экран бәрі турланады. Ақпарат қалды. Так. Давай, жігіттер, лайк басып Сәл тастаймыз. лобби Сразу ID пароль жасаймыз. Есейді кім салды? Да, ID пароль сразу тастап жіберіп қойыншы. Не істеймін? Кімге? Жігіттер, давай тастаймын сразу. Маған жаңа есе түсті да. Анау неден емес па? Жігіттер, ой, ашылып кетті. Енді мен экран турлап аламын. Жігіттер, уже ID пароль салынды, сақтан боламыз. Кіре береміз сол. Мынайда қайта жүрсем болды ма? Өлді ғой, ә? Жігіттер. Өлді ғой мынау. Easy ғой. Так, жігіттер, баршаңызға ассалаумағалейкум. Бүгін және де ерте бастадық. Әдет болсын, жігіттер, ерте бастайық. Турнирге шығамыз, жігіттер. Даярланып алың. Да, турнир, жігіттер. Приз пул 600 мың дегенмен көбейеді. Айтып қойшы, жігіттер, сіздерге подарок аламыз деп, как нормально. 600 мың сом приз пул. Бірақ жігітлер, сумма өссе өседі, бірақ азаймайды, жігіттер. Өсу ықтималдығы бар. Бір неден, бір кланнан нешеді командалар қатынаса болады, жігіттер. Бірақ бір слот 10 мың сом. 10 мың сом, жігіттер. Мә деп ежі беретін сумма ғой, жігіттер. Просто так, неге пул қойдық? Себебі, жігіттер, турнирге неге пул қойғамыз себебі? Как? Ләж болса, ақырдан шеген ойнауларыңыз керек, жігіттер. Сол үшін те болсайым, жаныңыз ашысын деген мәністе. Жігіттер, еще приз пул 600 мың сом, үстіне елі қосылады, жігіттер. Себебі, ойнамай жүрген командалар, как мынандай ойнамай актив болмай жүрген командалар бар, жігіттер. Лума 0 актив, өшедік. Қарпап қалама, я басқа мүлет болама, бізге қызық емес. Именно практа біздермен бірге болмады ма, значит, осы уақытқа дейін өкініп қалсын. Как? Басқа шеттен Өзбекстан командалар болсын, қайсы команда келсем, 20 мың сом, жігіттер. Да. Егер өзіміздің жігіттер болса, 10 мың сом, жігіттер. Айып достаймыз енді турнирлерді. Турнирлер, жігіттер, сериясы болады енді. Уже жігіттер, себебі приз пул көтеріледі деген себебі, жігіттер. Еще бірнеше командаларымыз уже регистрациядан өтіп бастады. Ақшасын тастаймын. Брат, ендігі ерпаны салып бересіз бе? Ақшасын тастаймын, неше мыңға салып бересіз, Жага. Ерпі 51 мың сом, жігіттер, біздерде.
Бүгін не онша адам кірмей жатыр ғой. Қатырасың сен, Жасур. Уақыт 9 болмады ғой. Біздердің балалар 9-ға үйреніп қойған ғой. Біздер болса сәл болса ертерек бассақ дейміз. Окей, қайтып саламыз дейді ғой. Қатырасың сен, ана юз сервис тұрып, ана жерде ссылкасы тұрып, содан өтесің, хабарласасың ритбаға. Болды. Маған жазшы болды ғой. Жага. Не істейсің? Примеду салам. Житель баршаға салам алейкум. Да, житель қолдап отырамыз, лайк басып. Давай, давай, давай. Да, стримға мәшіктер, рахмет. Так, жігіттер, уже басыланды чайдан негізі, яқ, 1 минут бар екен. Давай, жігіттер, уже ойынымыз болсанда, Әбдіханмақ бар бол. Қалайса жігіттер, бақын, го. Шүкір жақсы, қалайсын, жақсы, жігіттер. Алтын слот неше кек, шешініз кім маңайым? Осы, ютуберлерді бар, NX бар. Так, Толико, King's Power. VG, эксклюзив. Team of Hunters, жігіттер, әмде эксклюзив. Так, Energy, OG как. Ава. Сені көплеп отырсын дедік, Жасыр. Сонысынан ерте басадық. Сен ғой, хоқ қыла берсің. Модер берің, модер, актив болын. Да, он вот, рахмет. Рахмет, турнир, жігіттер, турнирге.
регистрация өте беріңіз жігіттер. Актив. Дым актив болсаңыз жігіттер так берем. Кім ойлар, неге бермесе екен? Жақсы. Жақсы. Жігіттер. Праг бар ма бүгін? Да, Праг ойнап жігіттер. Оранбек. Кешіп қалдың жігіттер. Сіздер енді ойынға шыққым жігіттер. Поддержка болсаңыздар болады. Біздер бірінші ойында ертерек бастап жібердік. Так. Жігіттер. Сіздерде уақыт бар, еш ойланбаң, қысынбаң. Саламатым брат, қалай амансыз ба? Жақсы жұмыстарда табыс сіздерге үмітті рахмет жігіттер. Так. Біздерде ойын бар еді жігіттер. Еш қысынатын жер жоқ. Бізде так самолетамыз елі. Еуропларымыз түсіп келуде. 84 еуро, 24 команда жігіттер. Так, Квами. Кешір енді. Қақа кешір. 9 кешірді. Мен сұрайын ба. Турникте орындар шекленген бе? Турнирде ме? Турнирде орындар шекленбеген. Себебі турнирдің пұлы көтеруі мүмкін. Сол үшін шекленбеген жігіттер арқайын баса берін турнирде. Или шеттен лұма практан көрінбейтін команда көрдіңіз бе жігіттер? Знаешь, олардан 50 мың сом пұл алынады жігіттер. Себебі шеттен командалар үшін 50 мың сом жігіттер. Осы командалар үшін бос PUBG қалай жайласуда үйретеміз. Өзіміздің прагымызда актив еще қарпақтың үйрықтары. Өзіміздің актив үйрықтарым үшін прагларда ойнап жүрген командаларым үшін жігіттер. Клан үйрықтар үшін. Сомнан жігіттер. Приз бұл қазірше 600 мың сом. Жігіттер, финалға шықпаған жағдайда тимейтлесеңіздер, енді ол Олма киіп боласа жігіттер. Қарғана жағдай өте. Байқауға қиын емес, тимейтлескенді көру. Өзіңіз үшін жігіттер, абыройыңыз үшін, өзіңіз үшін как аямаң. Да, жігіттер, 10 мың сом, неге пресс-пул 10 мың сом қойдық? Неге қатынасу пұлы? Просто так көп командар ақырына ешкім кірмейді, сол үшін. Минус. Давай газың басын деп жігіттер. Ақырына ешкім ойнаң деп. Как жігіттер, отып барып кірмей қалады оның орнына жігіттер. Күтте болсам жанашып ойнайды. 10 мың сом кетсе. Ридба, VIP команда бар ма? VIP болу керек әзі. Көреміз. Нөк болсаң келіп көтермей бір жерде тұрып бір ботты зорға өлтіретін достарыңыз бар ма? 1 миллионға 200 салып бересіз. Ербол, Амангелдиев, 989 мың сомға 8400 салып береміз жігіттер. Ридба қалай бұра? Арма, Амин Исманов жақсы. VIP командасы бар шығар жігіттер. VIP актив қой бізде. Акс бар, 7 бар, Экзе бар жігіттер әзірде. Хамме никің өзгерту шарт емес. Просто так
үшеуі бірдей болу керек жігіттер ертең турнирде. Сол үшін әрекет істей беріңдер жігіттер. Ақша төлегендер тойда ашығаннан 17 до конца, да жігіттер? 10 мың сом болса 10 мың сом үшін жаңағыдай ақырына дейін кірмей қалақтар. Именно 10 мың сом үшін жігіттер ақырына шейін ойнайды. Жо, бля, қора кетті ғой ақшамды. Хотя қинап кетейін балалар деп. Бірақ турнирға санду карта қосыла ма, тек мен ема. Со, Ширамар мен Ширангел ойнаймыз жігіттер өзіміздің. Ширангел мен Ширамар ойнаймыз жігіттер. Так. Қиналып қалды. Қиналып қалды жағы өкіміз. Нұрлан, Хенкес Юрок, Акс бар жігіттер бізде. КК, 13, Kings Power. Да, бір легионерный игрок ойнаса болады жігіттер, тегі бірдей емес қилы. Бірақ сен ана тегіңмен ойнатпаймын, аза серьезно бар ба? Аза да практика ойнатпаймын. Акс игрок жігіттер. Ана тегіңмен ойнатпаймын, серьезно. Сексуальный нектер ұлым ойнамайды жігіттер. Сеза минус аха, да. Ала сол дұрыс қой, да, жігіттер. Так. Олар болмайды ғой жігіттер. Шо за уса? Күшіп қалған ғой балар, уса игроклар. Азар, Акстан ойын көресіздер. Жігіттер, бір өзі қап қойған игрокты өйтіп қолақ қылу. Инсаптен емес қой жігіттер. Ассаламалейкум, брат. Уалейкум ассалам. Жігіттер, ассаламалейкум жігіттер. Қалайсыздар, амансыздар ма, енді көріп отқалар. Давай жігіттер, практика басылап жібердік. Қаяқтамыз? Уса, Акс жігіттер бару керек. Ал, эксклюзив. Так. Экзе 707, Джага 0. Жігіттер, соққа дейін практика ойнамай. Енді бір-екі мың ойнап 10 мың сом болады ғой бізге деген ондай ойларды жинастырың. Соққа дейін практика регистрация басыланбастан бұрын актив болуларыңыз керек еді. Жаңағыдай актив болмай жүрген практика юруптарымыз. Рексес. Так. Юсуф. Kings Power. Өзіміздің практика ойнап жүрген, әзет практика кайфет ойнап жүрген рукларымыз үшін 10 мың сом ғана жігіттер прослать. Инс бар ма? Да, инс, аз көреміз. Жігіттер. Пип көрінбей жатыр ғой жігіттер. Өзбекстаннан салам. Ревизор, PUBG. Чо там? Салам. Ассаламалейкум, брат. Пропасыла. Уалейкум ассалам. Жма байымат, братов. Так. Виптің бәрі қазір чатта отырыпты, жігіттер. Вип сұрай бердіңіз қой. Өзіңіз чатта отырсыздар ғой. Жоқ вип. Жігіттер, випті іздеп аттым мүмкін онымен. Қарапайым тарихи. Зера, Джага, эксклюзив иконай. Аха. Pixel World, FS. Так, FVCF. Так, жақта. Phoenix. Уса. Так, Уса мен Акстың талайды қызбанып тұрып жігіттер. Да, бір-бірін құлақ қылды. Қатты селас құла игралар екен. Адуша екен. Адуша десе ма? Да, Адуша. Рейд қылың, брат. Рейд. Яға. Онда жеп қылдан кейін көрін. Так, Алексас. Ранг көтеріңга. Ранг көтеріңга. Ранг? Давай, жігіттер, көтеріңіз ғой. Рибай ертең бастап жіберіп атсын. Рибай ерте бастап жіберіп атсын. Та, жігіттер, ерте бастап жіберіп атсын. Қазірде 17 команда 58 игрок. Sonra кішкене. Азыр, жігіттер. Қызық болады. Тез-тез толысылады жігіттер. Тайын отыра беріңдер. Арқайын болып қалмаң жігіттер. 10 минутта толысылады нава ойын жігіттер. 10 минутта. Бақта кіріп алмай келмес ғой жігіттер. 10 минутта как. Біреумен общение қылып алмай келмес. Так. Отырың болды жігіттер. Қарап, поддержка алаң. ID пароль айтылады, сол кезде кіріп үлгерің жігіттер. Инсайын бар ма, брат? Инсайын. Азыр турнирде жігіттер. Қабыраспай қалдың ғой. Қаққа қабыраспай қалдың, дракон? Ай, сенікін. Жо, сыртынан көріп қойым. Қарай алмай қалдым, орас сенікін. Уақыт болған жоқ ма? Үлгергем ше стрим қалпан жігіттер. Семейден сәнде.
Юмазов PUBG deb yozing, YouTube'ga stream qilyapti akamiz, podashka qilib bering aka. O'zlar o'zbek guruhlar bilan aralashmaymiz, o'zingiz kelsangiz keling. O'zingiz kelib qatnasangiz qatnashing, turnirlar bor. Bizga bormaymiz. Tak. Kala Dextra. Bir o'zi ajiktar, o'sir qilana qarsa. Prakta shoot killshot chiqdimi? Bormi unday ajiktar? Portalga. Anime spendi. Aha. Cho'za, Nilo qo'rqitmasa kerak bu yerda. O'zbekiston tengdir, O'zbekistonga. Yo'q, podashka qilmaymiz sizlar. Qaqdan sizlar yo'qsizlar, hozirga o'sizlar, qaqdan podashka qilamiz. O'zimizning guruhlar podashka qilamiz, yaxshi o'yinni. Tak, bizga. Юмазо deydi. Bizga qiziq emas o. Podashka qanday bo'ladi ko'rsatmayman tag'in. Даже O'zbekistondan gap ne qilyapti, o'ylayapti. Podashka bo'lsa, super. Bizga bormaydi. Voy podashka bo'lsa. O'zlari kelsin. X degan qaysi komanda? Amin. Jitlar hozirda 13 bilan Дальше. Вот. Дальше. Даркинг. Минус. Нилу ниндзя ұқсап жүр ғой, ниндзя. Ұшып жүр ғой, Нилу. VCF к вами. Экспариру. Қыз бала болса да ұшып жүр ғой, жігіттер. Мәссағанда. Кісі руқлар жігіттер қазірде Ержан, Бека, Скиллзес, Макака минус жігіттер қазірде. Экс қолақ па? Экс команда. Экс команда. Акс дешіш. Экс жібересің. Қолақ жүр. Не болды Акс, не болды жігіттер? Ончер қылаға аттағыды. Бас! Акс, да, жас команда өйді. Да, және де ақырды. Бірім деп бармына ғой. Давай бір үйгіріп қап. Бір үйгіріп жазаң болды. Давай. Скиллзер шектер. Ола отырамыз. 3 үйгіріп. Нок. Минус. Сен өзің командаң үшін как геройсаң. Simple. Кензонақ қазірді. Және де жігітлер амаз. Так. Петракон. Аниме спенди. Русяв. FS 13 Юсуп. 13 Kings Power. Шарт. Лико. PD 77 Экзе. Жігіттер. Әнде 13 бар бюджеті. Жігіттер. X insane бар ғой. X па не? Қойшы? X деген не ба? Ондай команда жоқ қой. Эксклюзив па? Амин? Так, бізде қазірде. Бізде жігіттер бірінші ойын басылым кетті. Сүмбет қаларға. Біз ерте баса жүріп жігіттер. Сен қалмаймыз уақытта актив болып қарап отырамыз.
жігіттер қолдап отырамыз. Бізде екінші ойын жігіттер 160-дай болатын шығар. 1000 неше мың болады. Найкбот. Найкбот ол бот қой. Менен сұрамайсыз ба жігіттер? Алишер PUBG. 1000 ба? Саған код беремін жігіттер қазір. 1000. Бір 1075 UC бар, 153 мың сомға. Сізге удобно деп ойлаймын. Жігіттер. 900 UC бар, 135 мың сом. Жігіттер, 900 135, 1075 UC жігіттер, 153 мың сом. Лайк басып отырамыз жігіттер. Го! Так, бізде. Карта кішкене жігіттер, қазір. Менімше 5 минуттың аяқ бияғында толыстар жігіттер. Так. Себебі файт көрсетті, тынбай атып бейбіқарымыз аниме спенди. Жоқыға қарап үнділуге. Жоқырында ируқтар бар, білмейді жігіттер. Біздің ойымшы. Мұна әрекетленуіне қарағанда. Да, Экзе. 13-37. Да, машина бар. Солай жүріп бар. Экзе весь 13-37 ируқлар жігіттер. Фул қазірде составы. UMP Kingpin. Так. 13-37. Весь Экзе. Бола ма? Магнитке. Яқ, 123 мың сом. Себебі ең арзан дүйіс сервис. Почти үстіне. 1000 сом қойып жігіттер. Кейін карта қандай жігіттер? Кейін карта Мирама жігіттер. 1075 үсі саған 1000 емес анау үсі. 1075 үсі ойланып көр. 1000 үсі емес саған 1075 үсі беріп атты саған 153 мың сомға. Вообще так арзан ғой. Қаладалысар несейді. Альфа. Экзе игрока жігіттер. Хомчик, мескол бар. Гранаталар үшін ағыра жігіттер. Кейін карта қандай жігіттер? Кейін карта Мирам бар. Хомчик, 13-37, Экзе. Азырда жігіттер 13-37 рулардан біреуі минус. Так, 4 плюс жағдай. Да, бұл жақта Мерсида. Кеп қалды. Жоза, Мерсидердің қолы ғой. Бұл жағдайда. Фу, жігіттер қандай тактик жүріп отырып, димлар лақтырып отырып үйріліп қарамыз. Зонаның ортасында қырылып отыр ғой. Да, енді зонаның ортасы емес жігіттер. Карта өзгеріс болды, көрдіңдер. Жігіттер. Так. Жігіттер одан ең арзан юз сервисі қарылып бақсанда же. Өзбекстанда ең арзан юз сервис бізде жігіттер. Брат, қай жерде тұрасыз? Қай жерде? Именно мен әзірде Қаныкөл райондамын жігіттер. Сол жақта тұрамын. Так, қомшық. Аха, 13-37 Коко. Қандай реакциялар болып тұрды? Ал. Коко қалай күтіп алады? Көреміз. Қайсы командалар қалды? Қайсы командалар жігіттер? Сол 13 бар, FS бар бізде. 13-37 бар. 13-37 бар, Экзе бар жігіттер бізде. VCF, P, Kings Power. Жігіттер. 707 де бар. 8 команда жігіттер. 58 игрок. 28 игрок жігіттер. 8 команда, 28 игрок. Мен Қаныкөлде тұрамын, Алишер. Анерде ссылка бар, сода жақын өтесін, жазасын, жауап береді админ. Сразу ответ қайтарам. Коко.
Fight olmayıp otuplar. Degенмен окончательно қошқысы бар файтке жүрсе 3-4 дегенмен 3-1 енді Ислам. Бека екен жігіттер, Бека екен. Ана несі самосап кетті. Ойыншы 17 игрокқа Бека. Нұқыл алды. Дегенмен 3 игрок бар елі бұл жақта жігіттер. Oyuncu uceta minus olacak. 9 olacak. Onu ne yaptı işken gör. Alfa. Oyuncu uceta jitter. Da minus. Da. Ne yaptı çıkarmayısın mı bu da жағдайда. YouTuber'ler var. Oyuncu uceta. Және де oyuncular var bu жақта. FS bizce qaysi komanda top alады jitter. 6 komanda. Бар 2, 3, 4, 5, 6 жақта жігіттер жайласқан. Dark King, Mercy, Kings Power, Рустем, Нилу. Қалынкөлдің қай жері? Қалынкөлдің өзі жігіттер. Фархат Есбергенов. Қандай көшеде ат қандай? Қоя ғой енді Алишер. Ондай данный вообще так айта алмаймын ондай. Так, жігіттер, бізде FS бар ма? FS жігіттер, FS қазірде бар. FS Dark жігіттер, міне. Мен де Қалынкөл тұрам, Фархат Есбергенов та Қалынкөл тұрсам. Мен районның ішінде тұрамын, оның ар жағын айта алмаймын, данныймен жігіттер. Окес PUBG. Бізде. Экзируклар қалай айланып көріп беруде, көрдіңдер ғой. FS Dark, көрді бұны. 13 топ, да, жігіттер, 13 топ. Бізде, YouTube NX командасы жігіттер, NX. Да, земляклар қалады топта. Олай бөлініп, қарылбақты бөлігі болмайды аза. Онда айтып қойсын аза. Қарылбақларда районларға бөлінеді. Жаман олай кейсен ғой. Атыңыз кам, атым Ридба жігіттер. Веб-камера неге қоспайсыз? Ой, менің түрім не қызы бар жігіттер езерге. Елі бар ғой оған жігіттер. Сіздер қоласаңыздар. Веб-камера енді қосам жігіттер. Елі бар ғой. Біздер енді шығаппыз ғой жігіттер. Қалпақтанан біреу шықсын деп, сіздер қоласаңыздар. Дәлші барам жігіттер. Ақырына шекем тоқтамаймыз бұл ма. RX командасы да бар жігіттер бұл жерде. Фанатыман ғой FS-тің. Басқа ойлайдық па. Абдулазиз что-то. Молодец, Аза. Все равно фанат екенсіздер ғой. Комчик. Да, жігіттер, сіздерге сұрау. Ертең машина турнирі болады. Сіздерді сұрай жаққа жігіттер. Сіздердің турниріңіз ғой бұл. Алишер PUBG. Қалайсы шүкір жігіттер, қалай салыңыздар ма? Ауыраттан болған үшін азы. Сен. Так, жігіттер. Одан кейін эмуляторларға қатынасса бола ма жігіттер? Әлді масив жатып бұға. Ертең турнирде. Kings Power 13. Алейкум ассалам жігіттер, қазақ команда.
қазақ командаларды алып көрсек бола ма? Келе берсін. Сол баяғы шартымыз, жігіттер, андай жазып өзім айтамын. Әне слот 10 мың сом дегенге қарамаңыз, жігіттер. Именно біздердің актив болған командаларымыз үшін 10 мың сом. И былайынша шеттен келген командалар үшін жігіттер 50 мың сом. Сондай задан бар. Қашан турнир, жігіттер? 12-сіне 14-шіге регистрация. Тез толып тез харакеттесеңіздер, 14-інде болып кетуі мүмкін, 14-15-інде 2 күн. Болмаса 15-16 деп отқан жігіттер өзім. Негізі болмайды демей жатыр. Да, негізі болмайды, бірақ сіздердің жарайды азғантай комментаторларымыз бар. Так, жігіттер ойынға кетер. Ойнап отырып қойып. Бұл жерде FS рухларына қарсы Kings Power Ram деп 10 рухлар жігіттер. Так. Бұл жақта Мескобар бар, FS рух бар, Алибек. Мұнда жігіттер FS, Эгзі, мұнда 10 рухлар жігіттер. Ал, Мескобар, не істейді? Да, жігіттер, сырттан командалар 50 мың сом түйіп келе берсін. Кейін емес олар. Емулятор жігіттер, да, ойнасын, я өзіміздің практикамызда ойнап жүрген балалар ғой. Дым өйтіп айырып жүрген жоқ. Бесінші 60 күндер жігіттер, 5-60 күні қылайын десем созылып барады ғой. Қалесеңіздер, апрос қойын, асық басаңыз, 5-60 күнге қойын жігіттер. Несі бар? Да, комшиктен жігіттер. Екі команда. Бізде Эгзі, 513. Милу. Тақлап болып отырыпты. Мескобар. Алып берейік жігіттер. Так, жігіттер, окей, айтып жүре көремен. Аха, окей, айтып көре бер, айта бер, аха, шақыра бер, шеттен командалар. Қазақстан болса Қазақстан. Бірақ неге дұрыс жақ қабылдайды десеңіз, қабылдаймыз. Неге? Сен азыр айтып, қабылдаймын Алишер. 2000 дайды. Приз бар ма, шоқа? Практа приз жоқ, бірақ турнирде бар. Именно Энтоны қабылдаймын. Энто ойнап жүрді ғой практа. Энто наркотиктен Өзбекстан клонировкар жігіттер. Именно бір слот үшін болмаса аламыз бұлардан. Егер қатынасамын десе. И жігіттер. Басқа да өзбек командары, Қазақстан командары болсын жігіттер келе берсе болады. Рақымызда алды ойнама командар үшін жігіттер. Қазірде 50 мың сом бір слот үшін жігіттер. Соларға да фанаттық қылам. Комшиктер алады. Оңайды ғой. Так жігіттер, қазірде Эгзі 7-3 жігіттер. Мерси! Давай жігіттер, 13-ке өзім фанаттылық қыламын. 16 килл. Асасын сөйаққа ма? 16. Неге 10 мың сом қойдым жігіттер? Слотқа. 10 мың сом деп жігіттер. Бір слот үшін турнирді. Ақырына шегем жігіттер ойнасын деп отпан сілерді. Деп осам жағыңыз ашып ойнайсыларды сол кезде. Бірдей болу керек па? Ник. Минимум 3 игрок ник бірдей болу керек жігіттер. Регистрацияда бәлкім жігіттер 3-ін басқаша 3-ін бірдей қыла берің. Бірақ именно ойынға түскен кезде жігіттер, именно ойынның ішінде 3-і бірдей болу керек. Мәсе FS па? 3 игрок минимум FS болу керек жігіттер. Әзірлік жігіттер. 2-3 болғанмен енді 2-2 жағдай. Да, бұл жақта Даркинг нок. Бұл жақта Мерси нок қыла алады менімше. Да, нок. Бірге бір жағдай жігіттер. Комшик пен Мерси қызық енді. Интрига жігіттер. Аха. Бірге бір жігіттер. Дәбит етті, бұл да дәбит етті. Қызық как. Аха. Комшик алып кетті ғой жігіттер. Қашан турнир жігіттер, телеграм канал бар жоғарда, сол жақтан кіріп алсаңыздар болады мағлұматта. Турнир 15-16-сында жігіттер болады. 12-сінен бүгіннен бастап 14-не шегем регистрация жігіттер. Бірақ 14-15-інде болып қалуы мүмкін, бір күн алдыға жылзып. Да, қалесеңіздер.
Қалесеңіздер жігіттер, ендігі 6-шы қалау күнге дейін созамыз. 6-шы қалау күн болса дейтіндер болса жігіттер, опросқа қоямыз. Конграт кланс игрока террор PUBG-ді қойды. Удалить етті. Неге удалить етті? Біздің братчик еді ғой. Арысбек. Қуан ойды өтсің ғой оны. Хомчик давай да. Хомчик алды жігіттер. Азы. Қатты фанат екенсің ғой. Қайырлы Леон. Алишер, қабылдаймыз. Хомчик алады. Мерси потқо. Мен білетін едім Хомчик алатын жігіттер. Да. Азы көреміз енді. Елі, бүгіннің өзінде неше мәрте тоқтас келеді елі, экзамен 13 көреміз сол кезде. Камбек қылады елі, қарап тұр. Азы. Хомчик эмулятор ғой, болмайды ғой деп қойып кетейін бе, как? Бұл жерде жігіттер, экзерокларынан топқа дейін Хомчик 8 килл. Как? Бізде Хомчиктің да фанатлары бар екен жігіттер. 13 килл саймен экзероклар топқа дейін. Кинг игрока Султан да бар бұл жерде командаласы. Екінші орында жігіттер 13 командасы игроклар. Рустем, Кингс бар игрока бұл. Нилу, Мерси, Даркинг 13-тен жігіттер бұлар. 18 килл. Да, бірінші әм екінші орында жігіттер хақлары өште жетіп келді. Киллері оғада көп. Және де үшінші орында жігіттер FS Friendly Sense игрока Алибек, Дарк, Мони, как 4 килл жігіттер. Әмде төртінші орында RXS командасы игроклар жігіттер. Дамир, Дауд, Хасыл, Полат, как 1 килл. 5-ші орында жігіттер. 13 клан игроклары және де Simple, Kenzo, Нұрлан, Мирон, как 3 килл жігіттерімізді. 6-ші орында командаларымыз жігіттер NX командасынан 3 килл. 7-ші орында 13-37. Топ алуға ақылы еді бұларда 5 килл. 8-ші орында VCF, как 6 килл. Так, 9-ші орында 707 игроклар 0. 10-ші орында игрокларымыз 4 килл. Кибамидан 3 килл. Эксклюзив игроклары қазірде аниме спенде, аниме игрока. Так, 7 килл жігіттер. Әмде 12-ші игроклар Ауса, 12-ші орында Ауса игроклары 3 килл. Әмде 13-ші орында Акс игроклары Акацуки 2 килл. 14-ші орында VCF әмде 13 видео игроклар 0. 15-ші орында игрокларымыз жігіттер қарапайым қарекен, как 1 килл. 16-ші орында КД 0. 17-ші орында как 2 килл. 18-ші орында игрокларымыз 2 килл. 19-ші орында КК 2 килл. 20-ші орында жігіттер Темов Хантерс 2 килл. Сөз не болды сөзі? 21-де жігіттер қыздарымыз, қыздардан түзілген команда. Так, 3 килл. 22-ші орында Deadly Squad игрока 2 килл. 23-те 0. 24-те 13 орында жетер игроклар 0. Жігіттер өзі 24 команда бар еді. Қазірде экзерокларынан 13 киллмен жігіттер тілдәм себішіп кетті ғой. 13 киллмен топа дейін экзероклар жігіттер. Хомчик ең көп киллған игрок. 13 игрока Simple болса ең жақсы игрок. Хомчик ең ақыр киллді алды. Мәртілік көрсетті. Так, топты алып берді командаластарынан жігіттер. Давай жігіттер, 80 лайк, easy, сразу ID пароль жігіттер, King ойын үшін. Так. Ой, мен қабылдап ғой. Қатқалы. Алло.
Жігіттер уже екінші ойын ашылып отырыпты. Давай жігіттер 90 лайк сразу жігіттер. ID пароль. Давай кеттік жігіттер. Easy. Go. Бізде уже екінші ойын жігіттер. Lobby açıldı mı? Жігіттер әзірде ойынымыз ашылды. Қазір ID беремін жігіттер. Қашан 90 лайк болады жігіттер сол кезде. Давай қолдарымыздан келеді ғой. Easy. Так, жігіттер. ID пароль сразу. Тасалынады. Давай 90 лайк жігіттер. Easy кеттік. Осы процесс да. Так. Давай жігіттер актив боламыз. Жігіттер ID пароль сразу салынады. Кеттік 90 лайк жігіттер. Менде уже тайын бәрі зат жігіттер. Давай жігіттер. Бізде уже бар ғой жігіттер. Кеттік актив болайық. Go жігіттер. Давай жігіттер. Менде ID пароль бар. 90 лайк жігіттер. Сразу ID пароль кеттік. Актив психолог жігіттер. Активті бомбаға жіберек қане. Реке шығып кетсін жігіттер. Жақында скоро турнир жігіттер. Мирамар картасы да Мирамар. ID жіберші керек жігіттер. ID пароль 5 лайк қалды жігіттер. Сразу. Бізде уже басылып кетеді. Сіздерге уже ID тастай жапқан жігіттер.
90 лайк болса жігіттер сразу айдет жазып беремін. Ya Miramar жігіттер. Кеттік қолаймыз. Мә, әдейін жігіттер. Давай жігіттер. Айдып аралы жігіттер тасап бердім. Қараймыз. Телеграмға сәл кешірек тасаймын жігіттер. Сәл кіріп алың. Сіздер ғой қолдап отқан жігіттерді. Лайк тырс басайық, ойнап тасайық жігіттер. Да, тырс басып тасайық жігіттер. Ойнап тасайық, тез жігіттер. Тез болып тасайық. Уже 58 жігіттер. Телеграмдағылары үлгеріп ұмай қалажақ. Телеграмда қанша игрокларымыз бар жігіттер? 67 игрок әз бізде. Дегенмен уақытқа қарамаң. 1 минутта толып қалатыр жігіттер. 1 минутта актив болыңлар жігіттер. Ютубта отырыңлар. Болмаса үлгер алмай қалам жігіттер. 94 болды да жігіттер. 94 болды. Экзе так. Экзе сила да жігіттер. Экзе сила. Никті өзгертсеңіздер. Так, вообще так сила болады жігіттер. Давай үшінші картаға жігіттер. Го лайкты тоқтатпаймыз. Лайкты білдіруіміз керек қой жігіттер. Қолауымыз керек қой. Бомба батырып қой жігіттер. Бір-бірімізді қолау деген. Үйірқыларымызға сөйтіп қолап отырсаңыздар жігіттер. Сөйтіп өсеміз тезіректі. Давай тарс жігіттер. 100 лайк сразу изи жігіттер. Ракузем, камбэк. Чё там? Эндемей келе берет. Жігіттер подписаться болмағалар, подписаться болып каналымызға азап қоям жігіттер. Ал біздер болса өсуден тоқтамаймыз жігіттер. Қарапайдылықтарын дәлше қолаймыз. Түр бермейді, туризм келатыр. CG ұлықтары. Қалайсаң деп маған айтпадың ғой енді, Ракузем. Неге істедім деп ойлаймын. Давай жігіттер, қолаймыз, дәлше жігіттер. Өзі уақытына бір басылып кеттім дейсіздер. Көрдіңдер ғой. Өзі 6 минутта қалды. Өзі 1,5 минут кеткен бұған. 1 минутта толып қалды ғой жігіттер. Давай.
Анда қарпақ сала житер. Кеттік ауыраны ала сыйла. Ой. Өз-өзін қолдау деген ғой, енді. Қыздарым житер. Бір-бірін қолдап кетіп атып 99 игрок бізде. 25 команда фул житер. Ой, зонаны уже берген көріңдер ме? Қандай скорс бұл? Житер. Адамдар уже зонаға түсуде. Жігіттер қара, ең қызығы жігіттер, сіздерге ең как фишка ғой. Командалар түсіп бара тұрды ғой. Ешқайсы жоғарыға түспейді енді жігіттер. Алдыңғылар кетті мәселен, биіп кетті жігіттер жоғары қарай. Мұна түскен командар ешқайсы кетпейді жоғарыға. Әммәс төменге қарайды. Брат бастап кетіпсен ғой, үлгермей қалдым. Болады кейінгісіне кіремен үміт жігіттер қарпақ салдым. Ой, молодец. Сөйтіп қолап кетпейсіздер ма жігіттер, әдушке, Жұмабай, Матмұраты. Да, уран ала сыйла, қарпақ сыйла жігіттер. Кеттік, дальше. Да, бізде. Жоғарда турнир үшін жігіттер. Канал бар, каналда жігіттер. Турнир үшін информация бар. Қамды жігіттер. Гейминг, аксиру қара, кіда, вип. Жігіттер, тем бір, тем екі болып тұрған жоқ па жігіттер. Атсатқан игроктарыңызды көрмейсілер, білмейсілер. Так, дәбит еткен уақытта ғана көрінеді жігіттер. Сіздер менен бірге турнирге таярлық жігіттер. Жақында турнир. Фрейс бол жігіттер. Турнир толық суммасы жігіттер. Оғырларға беріледі оның толық сумма 610 сом. Гейминг, акс, кіда, вип. Жігіттер, сумма өседі. Сомалығы бар. Так. Өзбекстан теңдер Өзбекстан. Сөйяқында тең Өзбекстанға. Мызе. Аха. Наута, The Prince. Және де. Нормально өбісті. Так, біздер алақты қояққа кейін ойынға мияқларға. Так. Тең. Мен 2 минут көз жіберейін, FS саңыз файтлардың бәрін оқырым шектер. Так, жігіттер, ойынға қайттық. Атыс болып атқан жерлерді көрсетсіз, көрсетеміз жігіттер. Қыздарды көрсеттің дейді, базы көрсетеміз саңдышы. Азғана, өзі сұрып отырыпты. Бәрін көрсетеміз жігіттер. Азғана, мектеп көпіні көрсетен ғана.
13-17. Так, файт как-то отыр жігіттер. Болды, ВСФ талдық біздер. Да, нок, ал уже восстановление болған. Да, бұл жақта экзе. Қазір ғана топаны алған игроктарымыз жігіттер. Нок, тем қареке. Сас игроктары. Тоже команда ғой. Жігіттер, мен келдім. Так, бізде файт болған жерде шулға берейік. Так. Kingspower, кончируклары. CGX. Жігіттер, бізде таза команда. Сәл алын көрмедім. Деген мен практа уже регистрация басам кетті. Одан алдыңға. Кейін активизм болмайды жігіттер. Әзірде шеттен келген командаларшын жігіттер. Түйіп келе берсеңіз болады. Қазірде командар үшін жігіттер турнирде қатынасып. Ондай VIP слот деймін, как мынандай турнирдің ортасына қосылып кететіндей жігіттер, ондай зат жоқ бізде. Ана VIP слот сұрайды ғой біреулер, білесіздер ме? Давид етіп өліп жатыр да, жігіттер. Қазірде андай VIP слот дегендей жоқ. Просто әмбе слотта жігіттер болмасам, өзіміздің практа актив болып жүрген игрокларымыз үшін. Енді газинсті басын жігіттер, турнирлар сериясы басы санаты енді. И одан кейін шеттен келген командалар үшін жігіттер 50 мың сом. Бір слот үшін шеттен келген командалар үшін жігіттер 50 мың сом келе берсе болады. Шеттен әрқандай команда просто 50 мың сом ақшаңыз түйіп келе берсе жігіттер. Ой, қолың үшін бір бар. Жігіттер одан кейін практикалар радующий қылып қойыптар, оны мен білемін. Жіздерде қандай реакциялар, қандай дивизионы болады, сол бейт бұрыққа. Қашытық нонейм екен, ВСФ рухлана қаса. Нақиян, жазик, ай, минус. ВСФ рухлар жігіттер. 14 командалардан әзірде минус қошырып отырыпты. 15 команда 43 игрок. Қазірде Акс бар, Kingspower, СХР. Так, Wash Smoke, Temo Hunters, Акс, как я екен. Да, дропта Ливинхо. Stranger VG игрок жігіттер қазірде. Лайк баспасаңыздар жігіттер үстінде дроп таласыр, кайф етіп ойнап атсыздар ба, ойнап атқандай жігіттер.
Енді файтқа жігіттер, давай деп атқан уақытта командаларыңыз, не? Давай енді ана команда жауап түсеміз деген уақытларда жігіттер. Мамаңыз шақырып қалады ғой жігіттер. Сондай ситуациялар болмас үшін жігіттер, лайк басып, подписаться басып, каналға ағза болуды ұмытпаңыз жігіттер. Мамасына қорқатылар, мамасына хөрмет ететілер жігіттер. Давай лайкларды көмбілеп пісеміз жігіттер. Тарс бассамайыз ба лайклар жігіттер. Қолдарымыздан келеді ғой жігіттер. И өзіміздің елоқтар жігіттер бәрі далаға кетпейді. Қолдан шыққан зат, ешқандай сізден. Так. Жігіттер, оға да турнирде қатынасушылар оға да көп болып отырып та көреміз. Қазірден бастап уже рейстерсе бастап жүрген жігіттеріміз. Арқайын отырайық, қалып қоймайық деп жігіттер. VIP юруклар да бар. Аксбека әзір нок. 15 команда қарек юрок жігіттер. АК-47 аз көреміз жігіттер. АК-47. Урама. Қайсы урамаса. Акс, Рамбеч, Итачи, Бека, Саски. Жігіттер, комментте сұрауларыңыз болса беріп отырса өрсеңіздер болады. Бір команда үшін жігіттер 10 мұсыр. Бір слотта бір орын дейрейді жігіттер олар. Яғау қар ойынға емес, Нұрсұлтан. Бір команда и турнирде қатынасыздар болды. И одан артында шәкілер бар Рампейдж, Итачи, Бека, как алты келді әзірде. Бар бұл жерде. Так. Керек сейчас көңіріплан зүйріктар қолда. Слот состав алу 10 мың ба. Да, жігіттер, бір команда. Именно бір команда үшін жігіттер 10 мың сом төлесер болған. Просто так жігіттер 10 мың сом неге қойдық? 10 мың сом жігіттер именно командаңызда бір адам мә деп бежі беретін сұма ғой. Просто так ақырына шекем. Мәселе ерініп қаласыздар ғой. Сондай жағдай болмау үшін 10 мың сомнан қойылған. Бір команда үшін. Приз пул 600 мың сом жігіттер. Ол өседі елі. 20 мың емес шар. Қой тұр, брат, мен КК лидер. Біздер қатынасы жүрміз ғой, 20 мың емес шар. Яқ, 20 мың емес сіздерге 10 мың сом. Шеттен келген, Өзбекстан, Қазақстаннан келген командалар үшін жігіттер 50 мың сом. Өзімізден бар. Қарылпап қысқа деп жігіттер, мені ортаға сала бермең, пайдасы жоқ. Так, тем қареген жігіттерді, жігіттер, ФС Алибек, бір өзі бақылауда. Жақсы да деген. Так, келесі файтлар болма бізде. Жігіттер, просто так болмасам неге айтылған? Просто жігіттер турнирдің ортасынан тасып кетпеуіміз үшін жігіттер.
маман ютуб ассалаумағалейкум брат, қалайсыз? Жақсы шүкір, қалайсыз, армысыздар ма? 37 боспет, қане боспет білмеймін жігіттер, кім о? Бір прак үшін 10 мың сом ба? Яқ, аниме Мегатрон прак үшін бес жоғарда турнир үшін деп жазылып қойыпты. Пракқа ойнай бересіздер, кіресіздер, ойнайсыздар жігіттер бұғаны. Просто так турнир үшін жігіттер. Турнирге қатысамын дегендер, именно пракымыз актив болып жүрген планлар үшін, команда үшін, команда үйректер үшін. 10 мың сом, шеттен келген команда үшін жігіттер, 20 мың сом. Приз пул жігіттер, турнирге қойылған ақша 600 мың сом жігіттер. Бұл жерде акс. Комчик. Бұл прак деген жігіттер турнирге дайырланыппыз ғой қазірде. Турнир 15-16-сына қойылған деп отқан жігіттер. 14-15-інде қойылған регистрация 14-ші күн жігіттер. Арқайын оқымаңлар, тез өтіп қалыңар жігіттер. Көп команда аламан деп отқан жігіттер, бірақ шегіліп тастауы мүмкін. Сол жаңа қашылды. Бар екен ортаны елуде. Ал бізде 11 команда 27 групп қылып отырыпты картамызда. Акс бар, КД, VIP, NX, так, Overplans, жетем комчик. 13-37, жеті қайда файт болу мүмкін. Акс көреміз. Ағайын, команда алып бермеймін ба саған? Так, жігіттер актив боламыз. Жігіттер, бұл жерде қарамыз қырып отыр ғой. Кішкене зона құмбыр команда. Яқ 8 команда жігіттер. Бұл жүк сарпап команда. Викторлықтар осы қиын жағдайда жігіттер. Дебов Хантерстар қайдан қала жақтықыз акция. Так, бұл жақта басқаша. Ау. Бізде қайда алып берем жігіттер. Да, бұл жақта. Акс. Тем қарекең. Келлерді үй атып жігіттер. Қазірді үйге болады. Мына позицияда. Аза. Тем қарекең. Азакса. Тем of Hunter жігіттер. 5 команда 9 игрок картамызда. Қайсын алып беруімізді білмепті жігіттер. Файт деген бартылай. Үлгермепсіз қой. 13-37. Енді екінші колар игроктар. Тем қарекен жігіттер қожа атпыз міне. Аза. Так, 7 кел, 8 кел. Команда есамында келер. Айттық қой, мына позициямен жігіттер. Келер алып есте алады.
Да, Кунгур класса классика. Жігіттер мына көріп тұрған үш команда. Да. Тем қарекеңде қоңыраттық жігіттер. Кунгур класста қоңыраттық, Тем of Hunters-та қоңыраттық жігіттер. FS-та қоңыраттық жігіттер. Ойыншы ол жетімде кеңістік өдірмеймін. Жан жақтан қойған жігіттер. Го жігіттер, кейінгі ойынға тек жігіттер 130 лайк қыппызайық. Easy. Давай жігіттер, 130 лайк қыппызайымыз кейінгі ойынға шеге. Азырда бізде Нок, FS Алибек тарапынан минус. Ұзақ аяқтың алып бердік, көрдіңдер ме Алибекті? Байқап қалдық, дегенмен алып бере алмай қалдық. Заксой пайдаланып қалacak жігіттер бұл жақтан. 3 соло, 1 full squad жігіттер. Тем қарекен бұл жерден аламағысы ерші. PUBG-гілер жетпісі жігіттер. Разымыз. Азико көп көреді, Заксой да бар бақылып көрді. FS Алибек, Тем қарекен жігіттер full игроклар. Заксой бұл жерде қате қылды, бөлмей қалды. Ал FS Алибек жігіттер бір өзі. Full squadқа қарсы, минус. Тем қарекен жігіттер ойын ақына шекем. Жетіп келе алды. Бұл жерде VIP игрока негізі аты Хензо. Мен білмеймін как 8 кел ең көп болған игрок. Kingspower игрока Рустем ең жақсы игрок. Панда бір. Так, ана нені басып алыппын ғой. Общий нәтиже жігіттер. Бірінші орында. Айтып өтемен. Тем қарекен жігіттер. Адаспасын 10 килодан болу керек. Ана нені басып алдым жігіттер. Да, Тем қарекен топ-1. Екінші орында FS, үшінші орында Teme of Hunters, төртінші орында Кунгур класс игроклар. Ана нені нәтижені басып алдым жігіттер. Да, Тем қарекен жігіттер сила. Ойын ақырдан шегім жігіттер. FS, Тем қарекен, Teme of Hunters, Friendly Sense, бәрі қоңыраттың игрокларға қалды жігіттер ойын ақырдан шегім. Давай жігіттер. Так. Жігіттер 130 лайк қылып тастаймыз. Сразу кеттік кейінгі ойынға. Таймыз ба? Давай жігіттер, ID пароль сразу жасап береміз. Кеттік. Жігіттер, одан кейін турнирді айтып өтемін жігіттер. Өзіміздің практа актив ойнап жүрген игроклар үшін жігіттер турнирде қатынасу. Ярангел қойса жігіттер, да, Ярангел болады. Үшінші картамыз кеттік 130 лайкта басанады. И оған естерге турнир бойынша мағлұмат беріп өтемін. 130 лайкта басанады. Как жігіттер, турнир үшін жігіттер сумма 600 мың сом қойылған. Толық сумма дегенмен өсуі бар. Себебі как жан жақтан командаларымыз келу күтіліп отырыпты. Ярым финал деп, как сондай қалып, әммесін регистрациямыз жігіттер. Әммесі регистрация таусылғаннан жігіттер. Әммесі анық болады. Регистрация боламын деген жігіттер, таусыламын деген әммесі айтып барамыз. 12-сіне 14-ші кем жігіттер регистрация қылуымыз керек. Дегенмен жігіттер тоқтап тастауымыз өзіміздің қолында жігіттер. Сол үшін тек өтіп тастаймыз 10 мың сом. Турнирге қатысу үшін жігіттер 1 слот үшін 10 мың сом. Ойын ақырына шегім ойнаулар үшін жігіттер азған осайым шығын кетсе, дегенмен азған осайым жан күйдіріп ойнайсыздар жігіттер. Ойын солысымен қызық болады. И одан кейін шеттен келген прагымызда ұлыма ойнамаған командалар үшін жігіттер 50 мың сом. Да, жігіттер. Кеттік жігіттер, 130 лайк, сразу кейінгі ойыныз басталады практа. Таймыз ба, жігіттер? Жігіттер, кеттік жігіттер, дальше басамыз. 130 лайк сразу жігіттер, ID пароль сразу жасап беремін. И YouTube-та күтіп басаңыздар жігіттер, кешіп қалуыңызды білесіздер ғой.
Кет, жігіттер. Мазя. Мен құш өш. Атыс бөлігін ме? Қалеген басатын құш. Не бұл ұзалмай ма? Я қыз, ауын құш. Көлпайыр ма, сондай жат бар ғой менде? Мен көрген, көлпайыр мынау жет ма? Несі? Неше адам бар? Қане ол қалай болады? Я жазып отырғанымыз, оны экраннан қалай көреді? Экраннан. Не көреді ме? Қандай жұмысын көрейінші ме? Прямо едім. Я қама, не ескені? Ойланмайым ба? Ал енді, ал яшын мен мынандай ойнайыншы шықты, біреуді атайын оны қаптада тұрма. Алсам ашық үшін. Неме оқымайсың, өзің алсам. Біз атап сөйлеп, өзің ат берма. Сөйлеп отырып ат бер, маған. Так, жігіттер, күтіп қалмаймыз, жігіттер. Тез бола ма? 130 лайк, жігіттер, сразу. ID пароль, жігіттер, сразу тастап береміз. Таймыз ба? Уақыт кетіп жатыр, жігіттер. Так. Yaxşı mı ama Taşkent'e bir vazın yok mu abi? Olur işte kızım bize uyuyor. Так, жігіттер. Кеттік. 130 қиын. О, қиын емес. Не 130 қиын емес. Қатырасыздар, жігіттер. 130 қиын емес ешқандай. Так. Так.
Так, жігіттер. Го, бір зозылайық. Үш лайк қалды жігіттер. Атаймыз ба? Так, жігіттер. Кеттік, я. Зона астен қылаң. Зона астен ба, жігіттер? Болды. Тусой өтіп беріп отырған. Бір жүз алам, жігіттер, қазір. Бір жүз лайк болды, жігіттер, бір жүз лайк болды. Қазір. Рахмет, жігіттер, қолдаулар үшін қазірде. Қазір. Кейінгі ойынға тайымыз. Так, жігіттер, қазір. Лут қыла алмай жігіттер. Түсе алмай отырып кеп қойырды. Көрдік. Ой, қойып тұрың.
Жігіттер ID пароль тастап береді қазір. Жігіттер баршаңыздан өзір сұраймыз, уақыт кетіп отырыпты. Так, жігіттер, ID пароль тас. Кет. Лайк деп отырдың. Дарксайдер жүр. Бар жігіттер, лобби бар. Лоббиде гәп жоқ жігіттер. Так, жігіттер, кіреміз тез. Жігіттер, ID пароль тасталынды. Кіреміз жігіттер, қарып сыйла. Уже кіріп кетті жігіттеріміз, игрокларымыз шаққан ғой, атак. Командамен жайғасып болуымыз үшін жігіттер тез болып кіреміз. Жігіттер, Ерангел. Ой, уже 30. Толса басылына береді жігіттер, білесер. Уже 47 жігіттер. Тез болды уже. Басыла жіберді. Уже 58 игрок жігіттер бізде. Так, бізде жігіттер уже үлгеру қиын оғада. Шаққан болу керек. Так, жігіттер. Жігіттер, уже бізде ойын басыланды. Дұрыс айтасың, оның ішіне басына кейіп көңіл жеті. Тәгір басыланғаннан кейін ұқтың ғой. Басыла, лайк басуды ұмытпайсыздар. Лайк басуды ұмытпайсыздар. Қош келдіңіз. Несіп етсін жігіттер. Бізде үшінші ойын жігіттер.
Самолетimiz şurada. Самолетimiz arka шығыстан құлап батысқа қарай ұшуда жігіттер. Қатайтын бай. Содан кейін қандай карта жігіттер? Қандай карта? Телі өзгерттім ға? Телі өзгерттім. Содан кейін қандай карта жігіттер? Содан кейін Мирамар картасы. Қазірде самолетті ұшуда жігіттер. Басыланғанда 20 секунд болмады ғой. Демді толды ма? Да, темді толды жігіттер. Бля, успеть алмай қалдым жігіттер. Да, успеть етуіңіз керек. Ертең турнирге қатасын жігіттер. Хасет ойнайсыздар турнирді. 60-70 еуро болады. Бұған одан артық ойнамайды. Ассалаумалейкум, брат. Уалейкум ассалам. Алфа. Лайк посмотрим, жігіттер. Давай, тоқтатпаймыз жігіттер. Басып сайымыз лайкларда. Так, бізде үйрікларымыз түсіп келуде. Икрамжан. Қазірде алып береміз жігіттер бәрін. Группаларға мағлұмат жасауымыз керек. Так. Да, жігіттер, максимум 1 минут өтіп кеттік енді. Алдын 2 минут толады, қазір 1 минутта жігіттер. Efes әлбетте, әлбет көрсет жігіттер. Да, әлбет көрсем жігіттер. Оқыдым ғой жігіттер. Ребят, тиктокта монета алып білесің ға? Монета жігіттер. Менімше виза картамен алынатын шығар. Білмеймін. Рас. Ой жақларына дейін бармадым еле. Тиктокер емеспен. Жақындамасақ көрсеп жігіттер біздерді. Дегенмен. Жігіттер, қызық жағдай. 10 еуроқтар бір-бірімен тоқтасып кеп қалды. Нұақ. Ойбай, ертең турнирде болмай жігіттер мынандай тиммейтлесің. Жігіттер мынады. Ертең турнирде вообще так фул мәселен. Турнирде неше командаңыз қатынаса жігіттер бәрі кетіп қалады, сонда тиммейтлессеңіздер жігіттер. Турнир болады ертең. Дегенмен баслангыш неде, мәселен 2-де бір финалдан басталуы керек турнир. Мужа мес. Жігіттер, сол кезде 13, нода 13. Ритбе оқымай атсан ғой, бро. Так, микрофон. Оқыттың ғой. Амин. Жан амин. Жігіттер, оқыттың ғой. Қашан болады? Низат қашан болады? Турнир 14-шіге мәрес өтсек. Сразу басылып кетеді ертесіне. Бізде жігіттер 23 команда 78 жүрек. Ереке. Так, самурай. Так, зона бізде. Нала. Самира злой. 7 Какаши. 95 Успа жігіттер. Қашан болады жігіттер. Регистрациядан өтесіздер жігіттер. Бір кланнан бірнеше команда қатынаса болады жігіттер.
Страх, Посвях, Акс, Гитлер. Асыл YouTube каналым кітте поддержка көріп Альфа PUBG. Сен актив бол. Еще сен маған именно айттым ғой саған. Никіңді өзгерт деп. Содан кейін поддержка қыламын. Брат, осы YouTube каналыма яқ. Оны айттым қазір. FS 2-ші состав 12-ші слотты занят қыл, ақша береді. Ертең. Болды. 12-ші ма? 12-ші слот болды. Неге 12 иманда? Все это закон дейма деймін, ә? Таңыңдар. Өзі қойын бір. Ақша бермесеңіз, жігіттер, ақшасын тезірек бермесеңіз, басқа командаға беріп жіберем. FS 2-ші состав өтіп жігіттер регистрация елі. Басқа командамыз. Айдылма жүртті елі, арқайым болайық. Арқайым 12-де тұрамыз дейді. Адамы бірінші екінші солға саласайды. Братан, сәйге жүзеге 20 метр дейді ақшасымен. Оны өткірлер дейді. Аға. Қалеген жігіттер. Қалеген слот талап ойын. 24 болса 24. Просто так, сілерге именно слот беріледі. 18 дегенмен 24-ке тұруыңыз керек, бірақ жігіттер ешкімді слотын аппаймай, FS. Раев, Москва, Хомщик, Асылбек. Виктор. Мззе, так. Аниме, Спенди. Так, қандай. Өзбекстан теңдер, Өзбекстанға. Жасикпен бірге осы эфируклары. Виктор. Бас, Жасик. Что за интернет? Что это, Виктор? Пинг-тинг, көтеріп кетті ғой менде. Не қып? Блять, мехта. Загрузка все оттудим. Экзосила жите, да, экзосила. Давай 12 занять, FS тарифны. Опять әлі раз көрсем соғылса бұларда файт. Қандай ноқ қылған көрдіңдер, Жасиктің. Үйде жеті Итачи. Қандай қызағымыз да бар бұл жерде. 95 еуроғын бар. Минус. Ақшылықтар ротациямен жасап жүріпті. Мен қорқпаған, мынау как турнирский лобби емес, хазет ойнай берің. Монстр. На сервер Европа ме, да, сенкі? 68 еуро жігітлер 20 команда. Менде 40. Кайф, қо, сенкі? Біздердің сервер тургеме алмадым. Со скафа. Связь деген тішіп қойды ғой жігіт. Брат, Эренгел қайттан гоу жігіттер. Біздің команда не қатыр, мен білмей қалдым. Брат, мен Эренгел. Брат, Эренгел қайттан ғой жігіттер. Эренгел емес, Мирама жігіттер кейін қайтамыз. FS, Әлібек, қазір көреміз. Да, файт көрсетіміз керек қой жігіттер, аз ғана сабыр етеміз. Значит, файтқа кіріспеген мұнда. Әлібек. Жігіттер мост алуда. Да, елі файтқа елі кіріспеді ары бері. Бұл жерде рукамызды алып береді. CG. Туис, Ракуза, Акс. Жігіттер.
CG. Так. Qanday hit bo'ladi? Так, 58 игрок, 17 команда. Hamma komandalar men bor degan. Жігіттер, 100 сервис бар жігіттер, біздерде ең арзан 100 сервис. И одан кейін жігіттер, қайтада болып қалады. Сіздерге білінбейді. И маған білінеді жігіттер. Қазірда жігіттер, мәселен, 355 UC сатып алды. Дегенменен 600 UC салынды жігіттер. 660 UC жігіттер, ол игрокымызға. 355 UC саламан деп жігіттер 660 UC салынып кетті жаңа. Скидка жігіттер, ол білмей қалып болған зат емес. Себебі біздерде 660 деген зат жоқ жігіттер. Біздер вообще так PUBG-дің өзінен жігіттер официальный немес, жігіттер қолдан келгенше партнер бармыз. Просто айта бермейміз жігіттер. Көбірек салсақ арасында клиенттерді қуанту үшін жігіттер скидка беріп жүреді. Былайша общий скидка келіп тұрған жоқ жігіттер соның есебінде. Біздер көп салғанымыз жігіттер. Өзбекстан игроктарына жігіттер как стримерлерінде ең арзан 100 сервис именно біздерде жігіттер. Өмірден 100 сервис Қарақалпақстанда. Өзбекстан бойынша жігіттер ең арзан 100 сервис 355 UC, как 51 мың сом жігіттер, 720 102 мың сом, оға да арзан. 1075 UC жігіттер 153 мың сом. Так,
Скидка берсе алам. Ол сіздердің есебең жігіттер. Арасында как алып тұрсаңыздар, скидка өзі келеді жігіттер. Именно бір игрокқа келіп түседі. Ондай скидка пайдаланып жүргендер бар. Көп салып береді жігіттер скидка. И отдельно жігіттер. Әммеге теңде скидка әм келіп атып, бөлек скидка әм келеді жігіттер. 680-ге бір 600 бере алмайм жігіттер. 720-ны алың, орнына. 720 ұтасар ғой. 720-ны, как? 102 мың сомға жігіттер, 2 мың ғой. Еш апта жоқ, жігіттер. 1950 бар жігіттер, одан кейін вообще отып сайтын. Ойын ішті көрсетіп көрсетіп. Аха, қажамы. Көрсетем жігіттер. Да, серьезно жігіттер, аза скидкасын скриннан тосып берем, как ондай мақтауын жақпай жігіттер, рас просто тезден салып беріп тұрпыз игрокарымызға. Скидкамен. Именно алып жүрген, юст алып жүрген игрокарымыз біледі жігіттер. Бүгін оқымызға жаздым. Альфа, ауа, альфа, как? Альфа бөліп тұрпын ғой. Мир как? Дет жаздым. Да, не деген скидка жігіттер. 51 мың сом жаңа 300 саламан деп, жаңа бір игрокымыз жігіттер. 660 салымда. Да, сен Әлібекке орын бердім дегендерің енді өзіңсің затыңыз ғой. Бірақ молодец, орын бердіңіз жігіттер. Болсаңыздар. Еще поддержка болсаң Әлібек, молодец. Мербек. Так, Тураев. Ерді жігіттер қандай Альфа прожекті қандай желасқаны картада. Фосияв қандай желасқан 95 рублада бар бұл жерде. Крамжан, әмде бұл жақта 700 бар, GTM. Ал Акс, тем қарекен еруқар жігіттер қандай кіріп кіруде зоналарда. Да, Акс жігіттер. Бұл жақта тем қарекен. Ладно. Техничнее. Так, жены двигатель. Момента мори, Patriot Gaming. Так. Серьезно, жігіттер, Patriot Gaming сыр. 50 мың сом емес, 40 мың сом бересір. Турнирге қатынсаман деу үшін жігіттер, Patriot Gaming. Улыма көрмедіңдер турнирде. Прақларымызда улыма Patriot Gaming жоқсыздар. Фантом актив болады, ол фантом сіздерге кірмейді, ол фантом себебі жігіттер. Так, қандай да? Фантом NG ма? Яқ, VG ма? VG, таза команданың игрокі ол. Patriot Gaming ол актив істеп айтпақ қойыңлар жігіттер. Егер Ридбай жаман көтке кіретін екенсің, я? Кімнің көтіне кірдім? Рич? Яқ, жігіттер, өзіміздің лобби бар. Кімнің көтіне кірдім, Рич? Блять, сен. Айтшы маған. Сен мен білмейді ғой. Моменту бар. Побег. Ойыншта, так. 95. Да, жігіттер. Бізде. Ол Patriot Gaming ойын көреміз. Так, бізде. КК, ойыншы 37. 207 нал, как сюда. Икрамжан.
Так. Экранжан. Шайла суды қара. Акс. Фул бұл жерде 14 команда 40 игрок. Ал, жетем. 7. Хомчик ұстап алды. Акс, Лосуяв, АК-47 бар бұл жақта. 95 еуропа. Жасик не болды саған, Жасик? Лосуяв. Босс, Жасик. Аниме спенде, ерікі, как минус бұл жерде. Қалай жүзіп көруді. Ол жерде суда жүзіп көруді. Патрот гейминг. ETG. Жүрісі қарай. Сала, Дауран. КК. 10-37. Акс, АК-47 жігіттер. Жігіттер, турнир бойынша мағлұмат жігіттер жоғарыда қадалып тұрды. Чатта, YouTube каналымыздың жігіттер чат жағында. Ссылка бар жоғарыда жігіттер. Ол жерде турнир бойынша мағлұмат бар. Кірсеңіздер болады. Так. Жігіттер, ойын көреміз. Біз командар Итачи бұл жердің нок. Акс игрока 8 команда 19 игрок біздерде. Азабуха. Моментамори. Мұсылман, мағана модель берін дейді жігіттер. Бұл берледі. Зона тез жүріп атыруға, зона тез жүріп атқан жоқ жігіттер. Бұл алдыңа лоббилардан парк қылып отырып қазірді. Зона мәстен жүріп тұрыпты жігіттер. Кинг 95 игрока. VCF игрока жігіттер. Әзірде бір өзі
командасы үшін абырой үшін күреседі. Аза 8 команда 18 игрок. ТМ Харикен жігіттер әзірде фул. Алдың ойынымызда ТМ Харикен көп ойнай алып еді жігіттер. Nightbot деген робот қой жігіттер. Сенам роботқа сәлем беріп жатсың. Мұсылман актив бол. Мұсылман тез сөйтіне бұға. Ертең турнир осындай жағдайларда көп болады. Да? Страх и фрейми, ма? Флейми. Қалай жүзіп беруде жаны жоқ почти. Боас Самюнос, осы игрока. 6 команда 14 игрок, жігіттер әзір картамызда. Да, бұл жерде рұқып тұрамыз. Негізі да, хомшикті алып берейік. Хомшиктегі жақсы позицияда тұрыпты. Хомшик Акс, 95 руп етек жан. Жетем, хомшик. Связ, связ емес жігіттер. Да, связ ғой, азғана. Модер жігіттер актив болсаңыз беріледі. Модер бұлайша бермейді. Бүгін келіп, как модер сұраған өзі жараспайды ғой жігіттер. АК-47 фул, ТМ Харикен фул жігіттер. Аксировкадан дуа. Да, ТМ Харикен аттың бір минус бар екен, араб деген рока жігіттер. Аксировка ержан, АК-47 фул бұл жерде жігіттер. Крустуй деман. Давай жігіттер, актив боламыз, қолап кетем жируқтарымызда. Қазірде 4-ші карта болады жігіттер, тайын ұтсаңыздар болады. Так, жетем хомшик, АК-47 бар. Аха. Фул ғой бұл жерде АК-47 жігіттер. Хомшикпен бірге. Что там, Демон? Крусей командасының жігіттер лидері. Олд командалардың бірі. Демонда бот деп ойламаңлар. Тазынан келген алдын көрмедік деп ойламаңлар жігіттер. Крусей Демон оғада алдынан бері бар. Крусей клан игрока. Әзірде негізі капитаны жігіттер. АК-47 игроклармен бірге әзірде. Брат, Алмет стримге Адуша. Давай, Жахандыр, Адуша. Рахмет сіздерге де жігіттер. Давай жігіттер, лайк басамыз, қолдап кетеміз. 160 лайк, 3 лайк қал жігіттер. Кейінгі ойынға таярланамыз. Әзірде 4 команда 10 игрок. Хомшик. АК-47 игроклар хомшикке қалай баруда. ТМ Харикен бұл жақта. Хомшик жігіттер. Аз хомшиктен жігіттер реакцияны ертең көресілер жігіттер қазір. Аза бұқада 5 кел. Қандай дәрігіне жігіттер. Бұрынақ бар. Қандай карта? Қандай карта жігіттер әзірде Ерангел. Кейін картамыз жігіттер Мирамар картасы болады. Да, экзе ма жігіттер? Да, экзе сала. Экзе сала жігіттер. Хомшик сол үшін күрес отырыпты. Турнирге таярлық. Полностью таярлық болады жігіттер. Уже турнир сәнесі белгілі бізге. Болды, жаға естім оқыдам. Экзе сала жігіттер. Да, Хомшик 4 команда елі азаймады. ТМ Харикен кіреді, сонаға кіре алады. Бірақ АК-47 жігіттер көңіл үшін оғана қырғайды. Хомшик қандай қырып. Атуан, алып берек. Да, Атуан. Жігіттер ойынға тұқылды ба? Акзифонаты жігіттер, да, акзифонатлары бар. Атуан. Азабуха, Хомшик.
Так, жігіттер. АК-47 тобадай алып кету мүмкін, жігіттер. Бірақ қолымшекке қадап көмет, тем қарекет олғады. Демол нок. Беріп қоймайды ансатылықша, жігіттер. Күшілер тең десек те болады. Келар саны оғада көп. Қолымшекте 6, азада 6. Атоны жақстан дем қыла алады бұлар. Давай, жігіттер, қарпақ села. Бізде атал. Әнде аза. Тем қарекет олғады. 47. Космос, Сигма. Ал қолымшекте бар. Нок! Ал келін ала ма? Қолымшек. Кейінгі келін ала ма? Бір өзі қалса да жігіттер. Экзе абырой үшін жігіттер қолдан келгенше күресе атыпты. Мирамардан кейін бірі Эрангел го. Жігіттер, давай. 180 лайк сразу ID пароль тастай беремін жігіттер. Давай қолап кетеміз жігіттер. Кейінгі ойыншы. Білесер, 1 минутта толып қалатырпыз. Қанша шаққан үйріқларымыз. Үш команда 4 игрок. Бізде. 1 дуа, 2 соло. АК-47, Экзе, тем қарекен. Кер, АК-47. Так, жігіттер. Экзе ғой. Қолымшек қой бұл, қолымшектің минус жігіттер әзірде. Ал, зона қайда? Атон, аза, жақсы таңы болады, тұрып Сигмане. Бір өзі, тең зонада қалып қойды жігіттер. Және де жігіттер, және топ-1 тем қарекен рокларынан жігіттер. Бұл ойынымызда 14 кел, азадан 7 кел, Атоннан 5, Пандадан 2, аттең арап ертерек минус болып қалды. Командалысынан жәрдем бере алмайға жігіттер. Так, АК-47 юроклары топ 2 бізде Сигмадан 1 кел болғаны. Экзероклар қазірде 6 кел, Қолымшек 6 кел өзін көрсетті. Деген азғана қалды. Бір өзі қиналды. 3-ші орында әзірді. Аксироклар 4-ші орында жігіттер 2 кел. 5-ші орында КК-роклар әзірді актив как 7 кел. 6-ші орында FS 95 моменты Мори. Видеороклар Ронин как 10 кел жігіттер. ВСФ-роклар Жасик Ерека Бос Аниме Спенди как так, неше кел? 11 кел. ВСФ-роклар 2 кел. 9-ші орында Патруль Гейминг 6 кел. 10-ші орында UM Прежитем FS как 2 кел. 11-ші орында Эрексияс 95 как 6 кел. 12-ші орында жігіттеріміз 1 кел. 13-ші орында СВ как 1 кел. 14-ші орында 13 командалары, 10-ші руклары 6 кел. Тем қарекен және бір командасы бар. Қазірде 0 кел 15-ші орында алып кеткен, бірақ Тем қарекен жігіттер білесер. 1-ші орында қазірде 14 кел. 16-ші орында Kings Power әмде 10-ші руклары так 7 кел. 17-ші орында 95-ші руклары 2 кел. 4 кел районлықларына жігіттер. CG 18-ші орында 1 кел. 19-ші орында GTM 1 кел. 20-ші орында AX, MDKS 1 кел. 21-ші орында 2 кел. 22-ші орында VG Stranger 2 кел. 23-ші орында жігіттер NX 0. Қарапайым қарекен 24-ші орында 0. 25-ші орында жігіттер FS Friendly Sensiruklар қазірде 0 келмен. 25-ші орында жігіттер Го жігіттер Шерамар қазірде аза ең көп кел қылған игрок. Тем қарекен қазірде топ-1 еще. Тем қарекен игрок аза ең көп кел қылған игрок 7 кел. ФСФ игрока жігіттер ең жақсы игрок. Атон Тем қарекен игрока жігіттер ең ақыры келді алып өзінің командасына топ-1-де селап қойды ғой жігіттер. Последний кров. Ақырға қантығы сүйесі. Және ақыры келді алығы жігіттер. Шерамар жігіттер кеттік. Давай 180 лай жігіттер. Давай жігіттер қолдарымыздан келеді. Сразу ID пароль жігіттер уақытсы жібермейміз. Бізде Шерамар картасы.
Жігіттер, давай 180 лайк жігіттер, 194 лайк болды, 164. Да, білем жігіттер, сіздер одан да артығын сыйласыздар. Осы болу керек қой біздерде жігіттер. ХР сыйла, да, ХР сыйла, КК сыйла жігіттер, давай КК сыйла. Шерамар, давай жігіттер, Шерамар. Айт мені кек етпесін, Еконай. Сен неке кек етеді? Сенің некің басқаша ма, Еконай? Қандай іштің ғой? Сен неге кек ете береді? Сексуальный ник болса, как ешкімді менен сұрап отыру шарт емес. Егер сексуальный болса, как кек еткен дұрыс деп ойлаймын. Бірақ сенге эксклюзив Еконай еді ғой никің. Адаспасам я, басқа никіңізді. Ой, 1.90 емес жігіттер, 1.80 лайк жігіттер, сразу ғой. Қиын емес ол. 1.90 сұрамаймыз. Тез басалымыз керек. 1.80 лайк жігіттер, кеттік. Жігіттер, 180 лайк неге болмас екен? Изи азы қарап тұрын жігіттер, 1 минутта болып түседі, 1 минуттан кетпейді жігіттер. Илқарымыз келіп атырыпты, телеграмнан келіп атырыпты қолау үшін. Ой, аса изи ғой, айди бар жігіттер, сразу тасанып кетеді. Азыр не
Жездоға шықты. Кім о? Жездоға жігіттер. 195, 180 жігіттер, о. Лайкты Давай алып жігіттер, отыр ғой. 180 лайк, о. 176 Күтің, жігіттер, давай, 180 жігіттер. 160 деген жоқ жігіттер. 180 дедік. О, алдың ойында шер. Жігіттер, давай 180 лайк қаптасаймыз жігіттер. Давай дальше. Айырып тастаймыз ғой жігіттер. Кеттік жігіттер. 180 лайк сразу. Ақтау сыйла, Қаратау сыйла, кеттік жігіттер. Қияр сыйла. Қазірде топ айналған Дем Қарекен сыйла жігіттер. Қорғауылдың сорпасы сыйла жігіттер. Ой, легенда көтіп барса осы жігіттер. Давай 180 лайк, изи. Жігіттер, кеттік. Сүйге кеткен жоқ па жігіттер, отырпан. Так, 180 лайк болуын күтіп жігіттер. Реакция бөлдіруіңізді күтіп жігіттер. Сіздердің. Ya lobby açık veri gerek var.
Жігіттер, техничный жігіттер, міне ID пароль сіздерге. Тез жігіттер. Эмоцияң болғанына шүкір деме ғой. Кешеден бері соның үстінде төбелес болып кетті. ID пароль тас. Жігіттер, тез кіреміз. ID пароль тастадым. Жігіттер, уже 7 игрок болды бізде. Как? Ну, тұрып қалдық қой, Ронин. Басай бер. Ой, сондай болатын білем. 101-ші игрок күтпейміз ғой, жігіттер. Одан кейін әуілденен шығарып тастасаң жақсы болар еді. Өзіміздің игроктар екен. Өзіміздің сенген игроктар қапылаған ғой, жігіттер. Так, қазірде. Тақалғанда жібермей, тақалғанда емес жігіттер, 1 минутта толып қалады. Біздерден көрме. Жігіттер. Біздер біліп соқын жоқпыз.
Киіз толқау. Бір метр толқау. Жігіттер, актив боламыз. Аяқ қой. Ха-ха, қыздар, актив команда. Айрады, бұларды күйдіреді. Да, жігіттер, тез қарамай болған. Да, жігіттер, кеттік, актив боламыз. Бар жақсы. Өзі. Нала. Минус.
міне левихам навам қосылды. Так. 13 игроклар жігіттер. Ал картамызда игроктарымыз оғада көп. 23 команда. 85 игрок. Бұл жақта игромыз Жан Нок. Stranger. VG игрока. Hunger Clans. Азамат. Comeback. Азико. Эксклюзив игрока Касой. Игромыз Жан. Так және де. Қандай игрокларымыз бар бізде. Муса. Құлсияв. Так. Араб. Темпар екен жігіттер. Топты бүгін алып атыпта. Масқара. Бізде. Жігіттер скоро турнир. Слот 10 мың сом. Прейс бұл жігіттер 600 мың сом жігіттер. Так. Тем бар екен. Бұл жақта 95 рухары. Файт бұл жақта 13-те. Кензо, Мирон. Және де. Бұл жақта Лукас. Бұл қазырухар тұрып отырыпты. Азамат. Камбек. Ой, бля. Алишер, жаңа неде бар ғой, Алишер. Так, дейді. Азамат, мені соқ қалды. 60 үй салды ғой жігіттер, бағана айттым ғой, 300 360 үй қосып берді ғой жігіттер. 60 үй алды жігіттер, 355 үйге. Скидка 2-3 күннен өзі 1 еуроға келеді иманы. Үй салдыр жүргелерімізден жігіттер. Сол кезде айтаман, сөйлесемен, сөйбет беремен, 300 үй салып ет бағана 360 үй сөйбе салып берілді. Өзі скидка келеді, жігіттер. 300 үй салған кезде, соған бәрі көріп тұрды жігіттер, жаңа еуропымызға түсіндіріп тұрды. 300 үй салған кезде 6000 үйске дейін скидка, акция 300 үй саламан деп 6000 үй түсіп қалуы мүмкін. Бірақ 360 үй қосып берілді, жаңа скидкасында. Енді одан кейін тағы 60 үй салды жігіттер, ең қызық жері. 60 үй аламан деп жаңа еуропымыз бар ғой жігіттер. 1200 түсіп кетті оған жігіттер. Серьезно, скрин. Бірақ тастап көріп жатырмыз дегенмен жігіттер. Бауып қалды жаңа олар.
серьезно говорю, жігіттер. Так, ол жақта. Ақыр жеті. Әкем бар екен. QR Ninja жігіттер, әз көрсетеміз QR Ninja. Мұнда жігіттер. Қалай бұлай, ақыр жетіне елкларына қарсы тем қар екен әзірі тоқынсы кеп атырыпты. Давай қолап отырам жігіттер, дәлше. Так, миров, чувака. Oyunculuklarda var bu жерде. Akıl projekte var. Al karşısına sarı. NX жазды жүктер минус. NX командасы. Бұл да қарылбақ командасы. Akıl projekte күтіп алacak. Тем қарегенларын жүктер. Қолап отырсаңыздар болады. 18 команда 61 игрок. Жігіттер, қолап отырамыз еурокларымызда. Өзіміздің қарапайым еуроклары, Қалпақстан киберспортлар жігіттер. Спорт еуроклары. Біздің көптерді тауып етіп жігіттер. Жақында спорт турнир. 600 турнир. Тем қарекең еуроклары, ақылы жігіттер. Тем қарекең еуроклары. Бір өзі болғандықтан жауып кетті. Ал, және де бар. Давамлы файт. Тем қарекең, әмде ақылы жігіттер. 3-3 жағдай жігіттер, үштер тең. Бізде файт. 18 команда 57 игрок. 59 игрок. 59 ойыншымыз бар. 18 команда как? Аха, кер. Араб тұрсына жапат. Мен жақ кіріп баруда. Бак. Oyuncu игроклары. Окес, Кенза, Симпл, Мирон. Как жеті килл. Уса. Усяв. Как? Усы игроклары. Не істеп отыр. Райзен, Югас, Килл, Кабер, Волско. Кер. Олар бізде.
Так жігіттер, бұл жақта экзе, OCF, Patriot Gaming қиналып отырды. Кейін кіріп кіруде. 3 килл бар самында жігіттер. Страндер көрсетем жігіттер VG. 14 команда, 38 игрок бізде. Ал, Кинг қалай қайталады. OCF игрока, Patriot Gaming игрока жоғарда жайласуына қарамасына қинап қойып атырды. Так, Кинг ереді әрекет істеуді. Мен нок. Бірақ Patriot Gaming игроклары уже восстановление болды. 1-3 минус киллін алды. Дальше файт. Бір өзі қиналып қалды, тең минус. Бұл сейв руклары қазірде минус. Так, 13 рукларды бар. Бұл жақта Тент па? Қандай? Тио. Жігіттер, Тио деген таза команда кіпті. Тио Фара, Тио Нурик, Тио Аташ. Аташ, Фара, Нара. Қалай? Аташ, Фара, Фара екі өкен айтырым. Үшеу дейм. Нурик жігіттер Фара деген атпен екі. Таза команда. Біздерде сәл алдын көрген таза команда бар бізде. 13-17. Қарсы Тио командасы жігіттер. Қай жақтың командасы бізге белгісіз. Бұл OCF. 13 команда 13 игрок. Тем Харекең бар, 13 игроклар бар. Ал бұл жақта зона кіруге қиналып отқан экзе әмде Patriot Gaming игрокларды бар. Так, бізде Меско бар, толық әрекет етсе болады. Так, бізде Тио. Бұл жақта болса 13 Кензо. Әмде Уокес. Як қалса безмес, 15-ші слотта жаласқан, 13-ші игрок. Әмде Уокес. Уокес жігітлер бұл жерде бір өзі. Уокес. 13 игрока. 12 команда 30 игрок. Аттең бұл жақта 95 игрока. Келін алып кетті. 95 игроклары фул. Бұл жақта 13 бар. X-Power игрокларымен бірге. MVP, Хер, Тем Харекең, Patriot Экзе бұл жақта. Менімше Patriot Gaming уже минус болған. 11 команда. Бұл жақта және де Тем Харекең, 95. Сумико, так, жігіттер Экзе игрокларымен бірге. Тио. Ал бізде таза команда жігіттер. Бар, бір сәлемес бір қабарап қайтпайсыздар ма жігіттер? Қоғаш келдіңдер деп жігіттер. Таза команда ғой бізде. Oynadıkça. Онда жігіттер лайк басып болып отырамыз жігіттарымызда. Сіздің фул командаңыз бар ма? Фул. Мен өзімде жігіттер. Қарапайым Харекең бар. Хер. Еле формада емес олар жігіттер. Олар формаға кіре алмай отырды. Қарапайым Харекең соның ішінде көзге түспеді жігіттер. Бұл жақта 13-17 игроклардан біреу нок, 2 игрок минус фул. Ал Тио Фара. Қандай команда игроклар екен бізге белгісіз, бірақ жақсы ойнайтын, сәл жақын движенияларына жігіттер. Фара. Құсы зор екен да.
ертеректе берілген болсар или аха, он что где-то вести ойгерклары. Тио аяқтыкі жігіттер. Егер турнир қатысатын болсақ, стоп деген соң жігіттер. Так, бұл зор. Соған жараса жігіттер қанша шеттен команда келсе біздің пресс-пул жігіттер көбейеді. Сол үшін жігіттер 600 мың как аз ғой деп ойлап қалмаңыздар жігіттер, елем өседі. Бізде бастаңғыш пресс-пул еді. Именно шеттен келген команданың пуллары прямо пресс-пул үшін жұмсатылады. Мен именно қалтама баспаймын жігіттер. Тио деген сен бая қоспа деген бала ғой. Мерси, мен кімді қоспа дедім? Кім о? Аташ, Фара, Нурик. Мерси. Қайсы десем, түсінбеппін. Мына біраққа Бекзат брат кірді ма? Цеза ма? Цеза баста кірді. Жұмыстар шығып қалды Цезаны. Кинг, Кей, Шар. Мен Тио деген команданы ұлыма естедім. Еще мен ешкімді пракқа кіргізбеген жоқпын ғой, жігіттер. Прак деген есігі ашық қойғаным ғой жігіттер. Просто так өзімізге сексуальный некілерді көрген жүрмейді. Звер ма анау? Давай, туда басқаша. Айтып қойды ғой зөба. Молодец, мерси от души. Болды. Және бір мәрте жігіттер таздан ойнап, как ойнамай актив болмай жүрген бармас факта. Біздерге қызық емес, алдын. Өзіңізді білесіздер, актив емес, алдын как алдын ұлыма ойнамаған жігіттер, пракымызда ойнамаған игроктар ақшаңызға түйіп келе бересіздер, 20 мың сом именно сіздер үшін. Басқа өзіміздің қарекеңнің практы ойнап жүрген актив жігіттеріміз үшін 10 мың сом. 10 мың сом қойғанымыз себебі жігіттер, как турнирда қазет бір ақырына шегем күтте болсам. Қора жартысында бір-екі қол ойнап, ойыныз ашылмай қалса қойып кететіндей ол. Өйтіп болмайды жігіттер, өзді өспейміз да. Бекзат, молодец. 95, Кэрон, как exact. Басия. КК. Жасик жігіттер 4 килл қазірде өзі алған. Омико. Кар. Жылан тактикасы бізде. Көп тренировка істеген ойнау. Бізде Тиога командасы Басияв, Нариманго, Кияр, 95, так, негізі ғой. Брат, аккаунт бар, сатылмай жүргенін сатып бере алсам ба? Яқ, именно жігіттер, мен аккаунт саудаға неге сатыспайтынына сұрайсыздар ма? Қызық па сіздерге жігіттер аккаунт сауда? Мен аккаунт саудаға араласпаймын жігіттер. Маған керек емес. Себеп бірталай. Sonra 'ңыздар айтамын жігіттер. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 1
ешкім аккаунтын сатып бермеймін жігіттер. Именно сатып беремін, мынадай аккаунт бар дегенімді естіңіздер ме жігіттер? Соққа дейін мен рекламамен жігіттер. Каналда салуда проблема жоқ жігіттер, одан қиналып тұрған жоқпын. Просто аккаунт сауда маған жақпайды. Ең жаман көретін жігіттер. Аккаунттың өзі қызық, жағады жігіттер. Просто аккаунт саудада жігіттер пайдаланған кезде Google аккаунт пайдаланады жігіттер. Одан кейін қорғалар үшін жігіттер. Ол Google аккаунты мен мәселен сіздердің Google аккаунтын жалғаған мен өшіре алмаймын да жігіттер. Сондай жері бар. Если сіздің контактыңыз біздің контактыңыз сізге өтпеді. Сіздің әкеңіз или бір затыңыз бір мекемеде сөйтіп қалса, контактыңыз өтіп қалады ғой жігіттер. Соның үшін аккаунт саудаға өтіп беріліп кетпеңдер жігіттер. Өнерлеріңіз ойнаңыз болды. Керек емес шақлап өздерің жігіттер. Папаңыз сондай қосқа айтып береді сіздерге жігіттер. Тариманго! Жігіттер, қайықта файт. Сеяв. Бұл жақта эгзе. Аха. Тұрғыз олға әрекет ете алады. Омико. Сеяв, Джасик. Ал жоғарыда болса Тио, хирлықтар жігіттер. Бұртын болды негізгірді жігіттер. Google аккаунт жігіттер. Google аккаунтқа жалғаннан кейін жігіттер. Просто так. Контактыңыз жігіттер. Синхронизация деген бар да жігіттер. Соны өшіре алмайса да бар. Аяққа өшіріп қойған менен контактыңыз жігіттер бір-біріңізге өтіп кетеді ол. Мен үшін мен өзімнің аккаунтымды и өзімнің заттарымды қадірлеймін жігіттер. Именно сондай адам бар. Болмайды ол жігіттер. Соның үшін аккаунт сода қызығым жігіттер маған. Кішкене балалар көп та жігіттер бізде. Фанатlarımız көп. Мамасы неге папасы қызмет үшін жігіттер одан кейін болмайды. Поддержка арқайын стримде өперсең болады. Болды, поддержка. Альфа. Қане, некің қандай сен? Білмейді ғой. Альфаның өзінде. Кейгерулар қинал отырыпта. Момента Морейда. Жақсы әрекет ет отырыпта. Ол жаққа шат қалан болып. Момента Морей, давай! Давай. Біз әзелден деген мен түйе алып кетті жеттер топқа дейін. Брат, сізде де пабықта даусыңыз басқаша бола ма? Қалайсың да? Басқаша болу мүмкін емес қой? Жеттер. Түйе командасы әзірді топқа дейін. 7 кило сәбімен Фара. Аташ, Норик жігіттер қазірде екінші орында болса 95 еуроқтары. Итежан, Омико, Джака, Момента Морей жігіттер қазірде 8 килосымен. Hamde 3. орында жігіттер ВСФ, hamde КК еуроқтары. Жасик, Страх, Нокос, Танатер, как 4 кил Жасиктен. 4. орында жігіттер Нариманго, как 0 кил, 95 еуроқтары 5. орында. Кейден 6 кил, команда есабында жігіттер 10 кил. Тем Харикин 6. орында как 6 кил, 7. орында X еуроқтары hamdes. CGX Тораев как так 7 кил жігіттер. 8. орында 10 7 еуроқтары full. Активлікті оғада қолға алып отырыпты 6 кил. Тем Харикин жігіттер әзірді 8 кил. 10. орында 10 7 как 10 еуроқтары 2 кил. 11. орында 4 кил жігіттер бас 12. орында 10 еуроқтары 7 кил. 13. орында Патрут Гейминг 4 кил. Ал 14. орында VCF еуроқтары 4 кил. VG Stranger так помчиклар жігіттер 6 кил. 16. орында USA еуроқтары 2 кил. 17. орында жігіттер
0. 18-ci орында AK-47 3 kill. 19-ci орында Усаки Аркак 0. 20-ci орында VG Роктары 0. 21-ci орында Kunger Clans 4 kill. 22-ci орында Ax 0. 23-ci орында Team of Hunters жігіттер әзірде 2 kill мен 23-ci орында алып кеткен. Мион Пикинг 24-ci орында 1 kill. 25-ci орында осы жігіттер қыздарымыз әттең 0 kill сәмен. Әзірде Тео Клан Ируқар жігіттер 7 kill сәмен топа дейін. Дауыс үстінде кітте түріне күстен керексің жігіттер. Бекзат кішкене болғандікі ғой. Переходный возрастан өтпедім или болмаса. Да, Ерангел жігіттер, Ерангел болу керек. Сәр тайым болсаңыздар. Так, көп сұрамайым жігіттер. Кеттік 210 лайк. ID пароль сұраса сәперем жігіттер. Кеттік жігіттер. Изи қолаймыз жігіттер. Сразу кейінгі ойын ашып береміз. Біздер тайым ғой так. Көтіне кіріп кеткен болар ма? Қарылпақ геройларына қаншалы бір-бірін қолдайтын жігіттер көрсетіп тастаймыз. Давай 210 лайк. Давай жігіттер, изи, сразу кейінгі ойын. Ой, мыналар ойнап көріп қалып отыр ғой. Жігіттер, давай. Брат, компьютерде стрим қыласыз ба? Да, стрим қыламыз жігіттер. Компьютерде ескі қора турнир. Тео қайсы клан? Тео деген клан жігіттер. Таза клан. Адойша жігіттер. Да, компьютерде. Давай 205 лайк жігіттер. Көп сұрамаймыз. Кеттік. Кезіз уақыт созбаймыз, жігіттер. Кейінгі ойынға. Бізде 4 карта болды. Азады 5-ші ойынға жігіттер.
Так, жігіттер. 205 лайк болса сразу буткем жіберем жігіттер. И 210 лайк болса кейінгі прак. 5-ші ойын жігіттер. Эрангел картасы. Или болмаса 205 лайкта жігіттер. Буткем жібереміз. Қайсысы жігіттер? Өзіңіздің сораныңыз бойынша жігіттер. Давай кеттік. Қарпақша біледі. Левинхон қиындамаңыздар. Го, шерангел. Да, жігіттер. Шерангел. Да, жігіттер. Бәріміз қарапақпыз жігіттер. Өзіміздің қарапақтың балаларымыз. Қарапайым, апоя. Қарапақтың балалары әмесі. Давай жігіттер. Шерангел болса 210 лайк жігіттер. Сразу жіберіп бастаймыз. Шерангелге 210 лайк. Буткемп реакцияға шомып келген рухларымызды көреміз қалесеңіз жігіттер. 205 лайк сразу. Let's play a different Женский mode. гормонларын қозғалып кететілері бар, сән жет? Давай буткемп керек мәселесі жігіттер. Давно реакция көрсетіп бастаймыз. Қаратал сыйласыңыз, мағынай. Айтпеймін оны. Көтінді брендке әлем көтер. Қаратау сыйла ма? Давай, бәрібірден бренд қой қараталбақтың. Жігіттер қаратау сыйла. Так, лайк так, давай біреміз. Конор сен қатты қиналып отырсың ғой. Да, басып өтқалар бар, статистиканы көретін, содан кейін сұратын жігіттер. Тем қарекең сыйла, да? Тем қарекең сыйла жігіттер, білем үйден да қаратау сыйла деп айт. Қаратау сыйла жігіттер. Хиппо, друзьяны ал. Давай друзьяны аламыз. Хиппоның друзьясын алып жігіттер. Заказной. Хиппо айтты, біздер ектеміз бе? Хиппо, мына хиппосын ба? Мәне, қабыланың. Жігіттер. Так, ертең не турнир болады? Ертең емес жігіттер. 14-не шекем регистрация қылу керек. Уже бүгін 13 жігіттер. Шаққан боламыз. Лайкты басын жігіттер, да? Жалқы емес қой жігіттер. Давай жіберіп түсек. Давай, жігіттер, шерангел, давай, 210 лайк, жігіттер, сразу.
жігіттер кеттік кейінгі карта Эрангел. Да, бастаймыз жігіттер. Дайынбыз ба? Кейінгі картаға. Го, аза депарат тастаймыз жігіттер. Давай оған жігім жігіттер 210 қылып тастайық. Да, болам жігіттер. Сабыр түбі Саралтан. Саралтан қалды көлде. Şirangel жігіттер, Şirangel қазірде. Бізде жігіттер. Майди парол. Тайымыз ба? Давай жігіттер, тайымыз ба? Реакция көрсетіп жіберің ғана. Мен тастай жақпан айди парол. Айди парол тастай жақпан жігіттер. Давай. Айди парол тастай жақпан жігіттер. 1, 2, 3, 4, 5 кеттік жігіттер ма. Айди парол кетті. Шаққан балам жігіттер. Го жігіттер. Да, душа жігіттер баршаңызға кеттік. Айди парол тасталын жігіттер. Тез қыраймыз. Бізде 5-ші ойында. Яқ таза ешкі ашқан жоқпан жігіттер. Ja, shorts видео аударып отыр жігіттер. Еще бізде уақыт болмай тұрды істеуге. Дальше идея деген масқара келіп тұрды ғой. Жігіттер уже 67 игрок кіріп келді. Тез шаққан боламыз. Стартқа болса 15 минут уақыт бар. 5 минут жігіттер. Уақыт бар стартқа.
Жігіттер шаққан боламыз, тез кіреміз жігіттер. Азыра 70 еуро уақыт болса. 2 минут па? Мұрат, болашақ турнирға саған теңге қалай саламыз? Жандос Әжібаев, не ғой? Каспи бар ма? Шетелдегілер жігіттер прямо өз картқа салуыңызға болады. Сіздерге нормальный, удобный вариант бар жігіттер. Paysend деген программа алың, Paysend жігіттер. ID көрінбей жатыр ғой. ID, жігіттер. ID, мына жігіттер. Чатта көп адам жазғаннан жігіттер жоғарыға кетіп қалған. Жігіттер, Paysend деген приложение бар. Қазақстандағылар үшін, Россиядағылар үшін солай, бірақ Россиядағылар жігіттер Тинькофф болсам, Сбербанк болсам как. Ялса өткізсе болады, өзінің приложение өзінің ішінде бар жігіттер. Молодец, қарапайым бар екен фул. Дегенмен және 2 еуро бар екен, Левинхо, Мажо. Левинхо, тұра бер, Мажо жақсы ойнайды. Сен Мажоға инфо мен не бер? Айырып шығады аз Мажо. И одан кейін жігіттер. Все, хабарласам, ақылғы жайты бұл түсеміз. Болды, Жандос Әжібаев. Қалесен 2 сквад, қалесен 3 сквад, қалесен 5 сквад бопке. Қалегенше қатынасы болады. Бірақ жаңа шарттар. Минимум командаңызда 3 адам тегі бірдей болу керек жігіттер. Сондайға жеңілік бар. Бір адам тегін өзгертпесем, қалеген никпен кірсе болады. Бірақ сексуальный ник емес жігіттер. Ничего. Қазірде 13 па? 13-ні 3 састап болып кетті ма жігіттер? Чо за? Жаңа Жага 14-11 сота лишний адам шаржы. Кім 11-де? Бір өзің тұрсын ғой? Аза? Анда айтырса, өзі неге қарап отырыпты? Жігіттер, уақыт бастанды ғой. Кет. Уже бастанды, Жага кеттік оу. Жігіттер. Уақыт жібермейміз. Давай, жігіттер, кеттік. 15-ні слотын жаққа бір әткір алмай атыр. Кім о 15? Кеттік, Жага, баса. Кеттік, уже ойын басан жігіттер. Осылай актив болсаңыздар жігіттер, одан кейін буткемп болады. Го, жігіттер, қарылпақ сыла.
Вот ходим, а. Қолдап отырамыз жігіттер иығыларымызда. Капот істем салады жігіттер. Дәстүр болттар өлтіреді әзір. Сені қарап тұр. Так, вот здесь мы без команда full, 88 игрок. Жігіттер 13-37 ма? Кеттік. Кензо 13 игроктар жігіттер. Азалия түсуге әрекетте. Тева игроктарда. GTA. GTH да, Лейла, таза игрок. Яна, Марио. Өтем қарекең. Бізде Ака, Алико. Әне қарапайым қарекең рока аман. Так, бізде жігіттер және де Боас бабыжа. Я, жігіттер, шаршау жоқ. Күнде стрим болатпыз. Шаршау жоқ, ұмытып кеттік. Ондай зат. Ойламаңда. Бізде режим бар, жігіттер. 4 сағат стрим жетеді ғой. Почти 5 сағат. Жарым. 5 сағат жетеді. Одан артық. Если қолап отсаңыздар жігіттер бәрін істейміз. Неме игроктары. Спенди, Етежат, Моментамори, Омико. Да, жігіттер турнир жақында. Турнир үшін сыйлық бар. Турнирге қатынасамын деген жігіттер. Именно практикамызда ойнап жүрген болсаңыздар. Қатынасуға жігіттер айттым ғой, сіздерді қолдаймын деп. Бесплатно қалайын десем жігіттер турнирде әмме қатынасады, келеді, өйтеді. Просто так жігіттер турнирдің қадірі қалмайды. И одан кейін сіздерде приз бол жігіттер осы нормальный қойылсын деген мақсатта. Он болсам шеттен келген командалар үшін жігіттер. Егер болсам команда өзіміздің Қарылпақтың командалары. Қарылпақты неге қоспай жақсан ба деген ироклар жігіттер. Ирокларымызды қолдаймыз біздер. Солар үшін өзіміздің ироклар үшін жігіттер болмасам бір слот и бір командада жігіттер бір слот деген бір орын иелес деген бір команда үшін. Ешкім жігіттер болмасам бір турнир үшін.
шеттен келген командалар үшін жігіттер 50 мың сом. Ондай командаларда башылық бізде. Әммесі әрекетті жігіттер. Өздерінен көрсін соққан актив болман командалар. Так. Яр. Kesinlikle defol qolganlar. Yo'q, defol qolayotgan yo'qmi? Bor. Kesinlikle. Kesinlikle oldu. Tekrar Onu biraz olun. Olacak. Nasıl proje? Bu жерде таза игрок қой бәрі жігіттер. Легенда, Solar Rage, Dabros, World'тан игроклар да бар, қарапайым Қарекең де бар. Екінші сылғы иелері, әмде. Ронин. Бізде видео Ронин, Усаклоско. Жігіттер, турнирдан берден 100 адам болып ойнаймыз ба дегендер. Ондай емес. Максимале 18 команда болады. Менімше 16 командадан бөлетін шығармыз жігіттер сіздерді. Кайф етіп ойнасын деп. Сен оқымай кетіпсіз ғой. Жазып отқанларына ботлар емес жөрегіне атылып кетіп қалмыз ғой. Турнир бастапсан құтылы болсын, рахмет. Әбді что там, әбді қалайсың көке? Жақсы шүкір, қалайсың жәміштен болса ба? Ана ботлар ана бекзат жазған арасында кетіп қалып оқи алмай қалман ғой. Білесің ғой өзің. Жігіттер, дальше ойнаймыз. Дальше файт көрсетем сыйлықтарымызға. Сыйлықтар Kings Power әмде Саскафа, как Ронин видео игрока. Ронин бір зат бөлдірейін деп тұрған жігіттер. Шүкір жақсы, көзің қалайсың жақсы болады. Вешін алайсанда жасыншын. Ронин. Ронин келді ме? Көрмей атыр ғой. Да, енді көрген шығар. Бір өзі ғой. 17-ші слот үйлеріне қарсы, так, 17-ші командаларға қарсы 7-ші. Так, Роналдо. Бұл номері ғой. Азы, файт көрсетуге жақын. Келларды алажақ қой бүгін. Не қылатсаң, арма, шаршама, стримін қылатпа, не қылайын аға. Стрим қылып атырым ғой, жәмші. Не қылатсаң деп өтіресің. Осы көлдерде видео маған қарайшы, не? Отан көзіңіз, қонысар ма? Видео құлырықтарына қарсы. Кем қар екен. Саған жазып жер алмаймын ба? Сен қалай спам боласың? Сен мен общение как? Сен мен сөйлесушіге аккаунтта жазсыш маған. Дәулетбай, нок. Атом. Аха. Söylemeyeceğim abi de var. Нормально. Нормально. Паченкиді тойға жіберейік па жігіттер? Қазір Кемпарекин командасы жауап жіберді ма? 55. 19 команда 55 игрок. Кяр, ниже. Және де Кемпарекин жігіттер. Және бір составы. Удален аккаунт қылғадым ба? Ешімді ақша жаза алмай атынан. Ешімге. Ешімге су отырғы онда, я? Бөліп қойдым ғой. Жігіттер, басқалар қолдап отырамыз игроктарымызда. Өзіміздің игроктар ғой бәрі. 18 команда 58 игрок қазірде. Ал 13-17 игроктар болса Страйберде жайласқан. Что там, бекзат? Лока! Лока.
Короче, орға, Жәмшіт, мен сен удаление аккаунт болса, мен сен толмайым, Жәмшіт. Жүрер. Тем қареке. Ойныш. Да, болды. Сколда қалай келе болды. Болды. Тем қареген руклары. Но қазірде. Давай, қанат шығарып қош. Нелу. Қатырат бұлар. Нок, мумиядан. Киллерінде алды. Нок, келесі нок, мумиядан. Да, регистрацияны өтті, инсайн. Üşümez 13. Ал, кәр нинжада білдік қой алдың ойында қалай ойын көрсеткен. Толық әрекет. Тем қарекең бейсі 13 жүктер. Чо там, Иконай. Қандай реакция? Айттым ғой, қандай ойын көрдік. Қошқысын қой алмай қалды әттең. Чо за қыз бала керек жігіттер. Камбек деген осы ғой жігіттер. Нилу алып кетті ғой әммесін ақырында. Бірақ кейінгі ойын қандай жігіттер? Кейінгі ойын буткемп. Дақыр басқала жігіттер. Буткемп кейінгі ойын жігіттер. Ал ақыржеті ғой бізде жігіттер. Ақыржеті. 13 жігіттер және де. 13 рука. Kansas Simple Focus. Өзбекстан теңдер Өзбекстанға. Связа. Эксклюзивер касса. Жаха. Кассойда сен ойын тұтқан жоқсың ба? Профарды жазып қойдым, оқы жібер. Не жат жазып қойдың? Қатағасын сен оған, намектасын өлтірме адамды. Рейсетсен өтті ба? Өтті. Сөйлесетін әңгіме бар. Сөйлесетін болсаң жас, Жәмшит, мен сен талмаймын ғой, өзің өшіп саған болсаң. Ой, қандай қиналатып игрокымыз. Эксклюзив косой. Мона косой деген. Жәмшит. Жәмшит. Эксклюзив косой. Кейінгі нок. Тағы. Минус. Чоза жігіттер. 13 игроклары минус. Йооо. Ой, движение макаға ұқсамайды ғой. Ал, түйе игроклар да келді ал. Ал, жігіттер. Дуо против. Осымен Шахан менен Косой. Косой, макака. Саламат. Саламат егім? Болды.
Макаканы ат салады, алды. Қатырдың сен. IQ-ң күшті қойдым, Жәмшет. Азғанда беріп тұр Қытай. Бұл саған қиямет бұл жазып жібердім. Бұл жерде эксклюзив. Да, тио. Ол кетті. Вот, 3 команда вот игрок. Мерси. Так. Кияс. Самде. 13 жігіттер. 13 бар. Норек бар. Умия. Нилу да бар. Қаршаман рахмет. Отто мен кеттім. Давай, удачи бекзат. Спам болады ма, серьезно? Мен да серьезно жаздым ғой саған. Астан кеткен тау. Астан кетеу деген ма, игрок, менімше. Никас Куик, кто әрекет. Чөтке жаласқан игрокlarımız. Жігіттер. Давай, Куик. Айрас. Не ну? Қызбала игрокымыз бүгін жақсы ойнап отыр ғой, жігіттер. Қияр селада, жігіттер. Қиярда села, қаралпақ села. Давай, рахмет. Жігіттер, дәрше қолап отырамыз.
жігіттер баса-басы файт болып кетті ғой. Аяқ жіберді ғой. Нилуда нок. Ол жақта. Бұда Мажитов дейді. Өлмес. Ойыншы 17 бар жігіттер. 11 команда 26 игрок. Әзірде. Өзіне 2 сквад жаптым. Сол жерде. Бір өзім ойнадым. Қиналдым. Командам жоқ еді. Мәка жоқ. Сенгін алып көрдік қой. Және де қайсы командар бар. Фук. Және де. 13-те бар. Абдулмажид. Әрекетке берекет пас. Біздер. Мен Тольскот Чага. Көрдім. Эксклюзив жаңа касса өзен ба? Дивизиялермен как оған ұқсап қалдым сен. Ойнаған просто игрок деп, бірақ киллерді алып қойдың. Молдық. Матча. Қандай ойын. Матча Алико, Акалико. 9 команда 21 игрок. Жігіттер біздерде қазірде. Тио, Мамитомори, Мерси 95. Керумико. Көрсем алып жіберіп аға. Ала, мұтаққа көрсетсін болды. Қайта бола машиттар. Буткемп болады. Мамитомори де бар. Аниме спеди. Как 8 қандай реакция, как дивизиялар бар жігіттер. Прицеллары қолында, жігіттеріміздің қолындағы оружиелерді жігіттер.
ойнап жіберді ғой. Аха, екі жағынан бәлкім топ көреміз жігіттер бұл командамыздан да. Немесе пе тек төрт команда игрокlarынан құрылған екен, төрт план игрокlarынан. 13-17 жігіттер актив деп күшейтіп жатыр ғой жігіттеріміз. 13-17. Және бір карта қылайық. Яқ жігіттер. Уақыт созылып бара тұрыпты. Ой, екіге шамалас бала жігіттер. Орнына жігіттер бірнеше мәрте буткемп жіберейік. Қалай бұлай жігіттер? Жақсы емес пе? Буткемп ойнаймыз оның орнына. Қазірде 13-17 тоқтары. БКМ бұлық. Бос болса жәрдем бере алмайды командасына. Конор, Коко. Как, знаешь? Турнир инвайт жоқ па? Турнирге неге жоқ? Қашан инсайн регистрациядан өтіп тастады ғой? Сен бармысың ғой? Жігіттер, тезес турнирге регистрациялап өтеміз жігіттер. Қашан эксклюзив турнирге регистрациядан өтіп тастады жігіттер. Өзбекстан кланы игрокларды өтіп тастады жігіттер регистрациядан. FS-та өтіп тастады. Бәрін айте берсем қызық қалмайды ғой жігіттер. Орталай команда бар, регистрациядан өтіп тастаған жігіттер. Айтақтың нок. VIP-та бар жігіттер өтіп тастаған. Как көп анеда спискада бойбо. Азырда турнирде, азырда шартлауда как іркіліп қалған себебі жігіттер. Қанша іркіліп атпан. Сода жігіттер бір команда регистрациядан өтіп тұрыпты. Тынбай. Келіп атыпты. Еще тазадан ұлма. Практа ойнамаған командалардан бар регистрациядан өтіп атқан жігіттер. Дегенменен просто жігіттер. Бір-екі ойнағанам жігіттер ондай практа актив дегенге кірмейді жігіттер. Өзіміздің актив игроклар үшін жігіттер сол болмасам и басқа да командалар үшін Қарбақтың командамыз ғой өйтіп қарастыр жігіттер бізге қызық емес ол. Соның үшін біздер ойнап жүрген практикамызда ойнап жүрген игрокларымызды құрмет етеміз. Солар үшін жігіттер бір тысам қайтпаймыз. Біздерге қызық емес ол жігіттер. Шеттен келген командалар үшін жігіттер бір слот 50 мың сом жігіттер. Қатынассаңыз қатынасың, қатынаспасаңыз қатынаспаңыз. Біздерге қызық емес. Майдаласпақ қойын, қайт, 1000 сом қойт, 5000 сом қойт. Ұлыма қайтпеймін жігіттер, серьезно. Шеттен де Қазақстанда да командалар келу күтіліп отырыпты жігіттер. Өзбекстанда итакта командаларымыз бар жігіттер. Регистрациядан өтіп қойды. Енді Қарпақстан жігіттер несі ғой, өзіміз абырайды, өзіміз бермейді. Топлар өзімізде қалсын жігіттер. Қарпақстан командалары қақты. Турнир үшін жігіттер регистрациядан давай өтпастан қалғанларым бар. Өтпегендер. Арқайын болып қалмаң. Қалиген уақытымызда жауып тастауымыз мүмкін жігіттер. Менің шаруаларым шықпаса жігіттер. Турнирде тез өткізіп тастауым сондай жағдай шығып қалуы мүмкін жігіттер. Соның үшін арқайын болып қалмаң жігіттер. Білесіздер ғой? Уақытқа негізі просто так уақытқа қараймыз. Дегенмен де уақытынан кешіп келміз, бірақ ерте басқа жүрміз мүмкін. Так, 13-37, әмде Тио 2-ге 3, жігіттер. Аташ, Норик, Фара, Конор, Коко. Ертең лобби бола ма? Күнде болады Жасур Аширов бізде.
жігіттер. Екі команда 5 игрок. Қазірде. Жігіттер. Рахмет, жігіттер. Болуларыңыз үшін. Шықтай. Оқла тауыспаған. Давай, болмайды ғой, Тио. Қазірде топ-1 жігіттер. 13 килл есабыменен. Тио аташ қазірде 8 килл. Екінші орында жігіттер 13-7 кланировкалары. Коко, Бека, Конор, Боспрат, как 4 килл. Ал үшінші орында жігіттер Анимес Спенде, Омико, Етежан, Моментамори. Үшінші орында жігіттер 10 руклары. Кингспорт жігіттермен бірге 7 килл. Рустем, Мерси, Гафа, Сасирока, Даркинг 10 рука. Қазірде 7 килл жігіттер. 5-ші орында болса жігіттер руклары 5 килл. Мари Гейминг, Феспуа, Метоске. 6-ші орында жігіттер 10 руклары. Норик, Мумия, Нило. Нило деген қыз бала көрдіңіз. Аяр жіберді ғой жігіттер, көрдіңдер ме? Құтқарып қалды ғой бірнеше мәрте сол ойынның өзінде жігіттер. 13 клан ирокларына қазірде 8 килл. Жігіттер 7-ші орында болса Алико Қарапайым Қарекең ирока Маман 1 килл. 8-ші орында ирокларымыз 0. Сантуш не болды? 9-ші орында ирокларымызда 1 килл. Абдулмажидовтан 10-ші орында ирокларымыз 2 килл. Жем, достан, как? Жемге байланысы бар жота. 11-ші орында 0. 12-ші орында Қарапайым Қарекең ироклар жігіттер бұл жерде 7 килл. Аттең. 13-ші орында Тем Қарекең жігіттер 6 килл. Аза не болды, топта жоқсың ғой. Килл жақсы бірақ. Да, жігіттер бізде күнде лобби болады. Бірақ турнир жақында жігіттер 14-ші күн біргістер сізде өтіп қалың жігіттер. И одан кейін қызық болады, масқара қызық болады жігіттер турнир. Минимум 2 күн болады жігіттер. Күнде жігіттер жаңалық айтылып барылады. Турнирге тесілі қандай өзгерістер болады. Максималь дәрежеде жігіттер қолымыздан келгенше алып беруге әрекет етеміз. Күнде күнге өсуге әрекет етеміз. Бұл жерде 14-ші командада 14-ші орында ирокларымыз Кас ойынан 6 килл, как команда сапында 8 килл. 15-ші орында 10-ші ироклары как 6 килл. Ал 16-ші орында Акс ироклары 1 килл. 17-ші орында АК-47 0. 18-ші орында Тем Қарекең 0. 19-ші орында Ронин, Усакоска 0. 20-ші орында жігіттеріміз UMP ироклары 0. 21-ші орында ВСФ ККРК 2 килл. 22-ші орында Эна, Ивилнот Елон 1 килл. 23-ші орында жігіттер как 1 килл. 24-ші орында болса Қарапайым Қарекең 0. 25-ші орында Босс PUBG как 0. Жігіттер азырда Тио ирокларынан топ-1 13 килл сәумен. Так. Енді ойын көреміз жігіттер. Тио аташ азырда ең көп килл қылған игрок 8 килл. Ең жақсы игрок X, как последний ақырға топты алып берген игрок Тио ирока Фара. Так, жігіттер. Бізде кейінгі ойынға қалай жалайын жігіттер? Буткемп па? Реакция көрсетейік. Go Bootcamp жігіттер, да.
Давай буткемпке таяймыз ба жігіттер? Бір реакция көрсетіп қойыңыз ба? Алло. Ау. Мынаны қараң, Касиоға қараң. Қандай. Менде қандай баг болып тұрыпты жігіттер. Буткемп па жігіттер, таймыз ба? Мен қазір. Давай жігіттер, буткемп. Қазір ID пароль тастап қоямын. Давай қолдап кетейік. Асайын ба? Аз ғана басайын. Давай жігіттер, лайк басып кетеміз да, қолдап. Сен өзіңді көр.
Көтен. Жігіттер, давай, жібереміз, давай. Мирамар дейді жігіттер, Мирамарға қалай болып келіспейді ғой зат. Буткемпті жігіттер күтіп отқандар бар. Буткемп жібереміз. Буткемпке 2 ойын жігіттер. Го жігіттер, браста, брат, го. Давай жігіттер. Буткемп. ID пароль жігіттер тасы жақпаған. Таймыз ба? Так, техничный кіріп аламыз жігіттер. Давай ID тайын. Bootcamp. Брат, бастайын ба дейді. Жаңа тастаған. Да, пароль бар. Onun şu ciddi var. Да, біреу ма? Буткемпке отыра берсін қалесе. Наулденеге. Еш қарсылығымыз жоқ, жігіттер. Өзіне адышы.
Жігіттер, әзірде 30 игрок буткемп үшін. Еледе уақыт бар бізде. Сағат 00 жетіп алса. Реакцияға шомылып алған игрокlarımыз бар ғой. Қане көрейік соларды. Отряд, болмайды жігіттер. Буткемп мынау жігіттер. Буткемпке секіреміз жігіттер, буткемп. Левик болмайды. Өзгертпей сатқа, өзгертпей, ешкім тоңлама жағы. Буткемп, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам жігіттер, қалайсыздар, амансыздар ма? Отряд қоя алмаймыз, буткемп ойнаймыз жігіттер. Басылаш отыра бермей, уақыты бар, ауыра. Уақытында алсаймыз біздер. Так, қарапайым қарекең. Ютубта қалай прямой істейсіз? Прямойды қосамыз болды, сонымен істей береді жігіттер. Адам үйретің. Қайдем енді сен шәретін қалай? Алдың қалай істеп көрдің? Қай дәрежеде әрекет еттің? Соған қарай поддержка бере аламыз. Түсінік бере аламыз. Инфо береміз. Нөлден бастап үйрете алмаймыз, бірақ агро. Оны маған айтпады, айтты, да? Жага, просто так, не қыл? 00:10-да бастап болды, қазір 1 минут қалды. 00:10 минут өткен уақытта бастай бер, ешкімге қарама. Так, буткемп. Сағат 1-ден өтіп кетті ғой. Жігіттер. 43 неше жүз келеді? 43 деген 43 мың сом ба? Так, жігіттер. Бізде. Так, буткемп, уже самолет ұшуда жігіттер.
Аспанда самолет ұшып бара жатыр. Так, жігіттер, тарс. 43 мыңға жігіттер, 43 мың сомға. Яқшы саған 43 мың сомға берейін. 600, 11 мың сомға. Хипа, аз бұл жедар, жаңа еті көрсе жақ бізге. Алда түсіп қашып бартқан, Коко. Уже олда тайымызды. Коко қалай жағысқан. Қалай болсын солай күтіп ола жақ бол, Коко. Hamdi, ол жақта теория қыз Фара. Камбек нок, Фара тұрғызу әрекет етер. Так, мызды, ола. 17 мыңа демесе жүріп. 17 еуро. Бека. Хамди, қараппен парекер роман. Калиго. Рони, види рука. Так, зыба, андай, мынандай деген сексуальный, зыбыңмен қосып тұтыламын. Жоқ қыланан екіңді, блядь. Біздердің тәртіптен қабарың жоқ екен ғой, және. Сонда сексуальный дейік па, айып түстемін деп ойлайсыздар ма, жігіттер? Түсіндіріп қой, ола. 17, бек. Тиоға таш. 17 еуро әрекетте. Ал, қасоймақ. Морик қалай желес қойған Оман. Нинжа, кер. Омикамен бірге ал. Мак! Нинжа, не істеймішін? Жиктер, әлі Бек. Жиктер, алып беру қиын болады тоға да. Султан. Мак, лейладың. Ол жақта. Аура. Қыз балай көріп мүшілді. Yok, oluyor. Aliko me umiko, no tapti panikin. Hakem. Zero me aldı. Ta umiko. Gel. Aura noak, aura sağın sen otuz koyuyor. Kasay, 3 kill. Қазірде. Ал Левин Хонестиатр қарапайым парикинг абырой үшін жігіттер. Ал, нинджа да бар. Кер нинджа. Так, 7 команда 11 игрок, 4 дуа, 3 соло деген жігіттер бұл. GTM Лейла. Лейла. Как жігіттер? Бала отырамыз игрокларымызда.
косойдың қолы жоқ қой енді бап болып қалған ба білмеймін жігіттер сондай ма не сен косой со растанында бар ғой именно менде емес со вообще әммеде бақсың сен бар ғой кимің бар өзің жоқсың сен бағана автобазарда hem сөйтіп тұрмын сен ойында hem сондайсың хе-хе чувствуй жүрісі қара қолы жоқ бірақ автоматы бар денесі жоқ бронежилеті бар бірақ косой эксклюзив жігіттер H Лейла Султан Мача киім өзгертсе баг жоғалады ешқандай ем ғой қалай сен левихо жағы бар едің ғой ойында косойдың жігіттер денесі Ahora ni Жако капитан и ол жақта Абдумажитов Инкескуик Султан Мача Лейла Малико НКК таза команда бізде Джаком мен капитан НКК қандай команда жігіттер бізде білмейміз және шамба білмейміз жігіттер жігіттеріміз сұраныс болса жігіттер кейінгі ой 115 лайк болғанда ғана санат болмаса болмайды жігіттер ұйықтаймыз Мында аурадан жақсы ойын болыпты екен. Ол жердегі файтты көргіміз келіп тұрды. Қалай келеді? GTH НКК Жако капитан. Қандай ойнайды, қай дәрежеде ойнайды біздегі белгісіз вообще. Так. Үш команда 6 игрок. Үшеуі де full. Себебі full деген сөз дуо режимде бастандық ойнауыз. НКК. Бұл жақта эксклюзив игрока, бұл жақта НКК, бұл жақта GTH. Бізге белгілі жігіттер бұл жерде тек таныс. Бізге косой менен ауыра таныс жігіттер болғаны. Және болса зор болар еді. Жігіттер, давай қолап кеттік еуропларымызда. 223 лайк болса басаны жігіттер.
Кейінгі ойын. Болмаса ұйықтаймыз жігіттер. Оған дейін ойнайық. Қиналды. Өлді. Ауыра. Қозғалай беретін. Ешқандай. Как жігітлерімізден қалыспайды. Қандай қиналды. Капитан. Ең капировка жігіттер. Енді көріп тұрпан жігіттер. Таза команда бізде. Аттең. Аптечкор. Да, әрекеттер. Нормально. Қасойдан. Қазір мен сол алды. Ал НКК игрокқа бір игрокқа азайып қалды жігіттер. Одан кейін тедем. Сіз өтірін тұрын. Қорқытын кімді көремін мен? Қалай жайғасуда бұл игрокlarımız. Seni koyup kettim ғой sen. Вот да. Осылай. Қолы жоқ жігіттер, қараң, қолы жоқ. О, аурадан еще. Қазірде аура. Эксклюзив игрока касса 8 килл. Арне 10 килл. Команда сабында жігіттер. Где-то H. Лейла. Султан Мачо как 2 килл. Ең көп игроклар жігіттер. Таза команда бізге. Таныс емес. 0 килл команда сабында 4-ші орында. Абдымажитов 0-5. Энкес Куик как 1 килл команда сабында. Ал 5-ші орында жігіттер. Акалико. Қарапайым Қарекен игрок Аман как 2 килл. 6-ші орында. Тем Қарекен как 5 килл. Нинджадан 4-еу. Виджи игрок Ронин хамде қарапайым Қарекен игрок Левинхо как 1 килл Левинходан. 7-ші орында Тео игроклары как 2 килл. Зывы игроклары 2 килл. Тео және де 1 килл. 11-ші орында 1 килл. 12-ші орында 13-17 игроклары 1 килл. 13-ші орында 13-17 игроклары 0. Уэр Паскал 0. 13-17 как 1 килл. Қарапайым Қарекен игрока Нинджага 1 килл. Эвин Лотелон игрока Страх 0. Хипо как 1 килл. Очарович как 0 жігіттер. Қазірде эксклюзив игрока Касой hamde Аура жігіттер. 10 килл команда сабында. Ең көп киллған игрок Касой 8 килл. Касой ең жақсы игрок. Ал Касой ең ақыры келді алып берген игрок. Бұрау стрим көмет, рахмет. Қандай телефондан стрим етіп атсаң? 11 емес жігіттер. 9. Бәрінде нот 9 бұра жігіттер. Хипо отзапес ойнетті. Хипо. Что там, жігіттер? Что там?
Жігіттер, біздер тайын. 225 лайк Дейді болады, жігіттер, әбді. сразу бастап кетеді. 225 лайк, жігіттер. Давай сразу
Бармыз ғой жігіттер. Праг үшін попуй таптым. Арысбек, молодец. Жігіттер. 215 лайк. Сразу жігіттер кейінгі ойын. Қолау болмаса жігіттер ойнаудың керегі жоқ. Бір-бірімізді қолайық. Рекке шайық, сонша нерді уақыттан отырыпты. Турнир үшін даярлық как. Қазірде жігіттер 8-ге 8 ойнайық, иә? Сол жақсы ғой. Батча кіресен ба 8-8? Жігіттер, давай 8-ге 8. Ең бірінші кіріп үлгерген 8-ге 8 жігіттер. ID пароль тастайды. Да, ID пароль тасталады жігіттер. Дегенменен шеттен еш игрок пригласить етіліп шақырылмайды. Жігіттер. Абды шығып кетті. Жүк шығарайын ба? Жігіттер, 8-ге 8 ойнайық оңғарда. Кетке 225 лайк жігіттер. Алап кетейік игрокларымызды. 8-ге 8-де 16 игрок сияды жігіттер арқайын. Үлгерген бірақ. Ешкім кек болмайды. Шаққан боламыз. Қызық болады жігіттер 8-ге 8. Мен есапламағанда 16 игрок жігіттер арқайын ойнайды қазір. Да, айди жігіттер кеп тұрыпты. Айди. Тастамай отпаған жігіттер. Алло. Жігіттер, ID пароль тастап беремін. Мен кіріп алайын, иә? Деп, жігіттер, ID парольге. Бір 172, 98, 25. Пароль 1. Кіріп болдым, жігіттер, міне. Пароль бар жігіттер, білесер. Мынау ID 8-ге 8 ойнайым жігіттер. Көрек қана ең көп келі айырып тастайтын. Кет. Брат, сізден алдын көрдім ғой, да? Шақтансыздар ғой. Жігіттер үлгерген.
жігіттер 7-ге 7 болып қалды, ә? Давай 2 игрок. Team match. Let's go. Уже файт қызып кеткен еді. Үйде жіберді ғой жігіттер. Қарайтын сала. Шеттікті қарайтын сала. Өзіміздің қарапайым геройлар сала. Ал. Алико. Көзе. Фрост. Аура. Чё за аура? Что там да жер, ғой жігіттер? Қандай движение қыз бала екеніміз жігіттер. Қалыспайды ғой, что за? Мына қыз бала жігіттер. Қарапайым қарекең рок аман. Алико. Ал, жага. Как минус. Атен, тоже сюда. Пив. Қызыл жігіттер қызыл команда алдында. Күштірек. Бұл команда. Ең көп алды да бар қадиретіміз Бибирокка 12 килл. Косой. Эксклюзив. Да, килл самого часа. Килл. GTH. Таза команда bizde. Так, bunlar. Левинко. Жага, Тайланд Фронта. Да, екі есе күшті деген жігіттер. 27 қанша жақаласқан шалынша ұзақласуда қызыл игроктар. Қызыллар жігіттер 22. 15 килл игрок. Оға да жігіттер ең жақаласқан. Ең көп келген игрок 8, 11. 11 кім ма? Эксклюзив игрокқа қасайды.
Great. You're about to win. Қымбатты ойын бұл тапта. Ол жақта жастар видеоға 19 килл. Йоо. Баркел, жастар кім алады? Кім алады я үшін ойнаны Red жастар. team victory. Так. Юрек 80. Султан Мачо 10 килл. GTH Лейла 9. Қарапайым Харикенрока 9. VG Ронин как 8 килл. Да, ұтылды, бірақ бұл командам жігіттер. АК Алико 6. Қарапайым Харикенрока 5 килл. Қарапайым Харикенрока Сантуш 5. Виброка 20, эксклюзиврока Касай 17, Аширович 12, Қарапайым Харикенрока Левинхо, как 12, Урас 8, Черворлы 7, Артрон 4 жігіттер. Илөкке 80 жігіттер, көрдіңдер ғой? Виброк ең көп келген бірақ. Біздер күшіп кеттік та, жігіттер Қаракен жала. Аларам Қаракен ғой жігіттер. Так. Так, жігіттер. Кейін ойынға таймыз ғой жігіттер. Жайға бот бір мәрте болса да өлтірмедің мені. Сені өлтірдім.
Ketdik onda. Жиштар, так, және бір марта 8-8 жібереміз. Сілердің көйлігіңіз үшін. Банан. Көтің қышитсың, ә? Жігіттер, ID пароль. Сіздерге сразу айтамын. Тасыр, бар десең саған Дубайға билет берейін. Бар, жақта айланып кет Қытай. Кайф бұзбасың. Ой, тупой, уақыт бар еді ғой. Team match. Let's go.
неше? 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6 жігіттер, да? 6. Үшлер тең. Қайсы командаға жігіттер қанатты қасымыз болады? Ең көп кілған Европа беді, Джага. Жеті H, Лейла. Жеті H, Лейла. Қасой. Ма каковой был? Епа. Ең көп кілған Европа қазірді және Европа. Бұл жақта. Қасой, бұл жақта өтіп күштер денесіпті. Гранаталар жолына. Левинко. Харва проводит. Косой. Жұмысы біз болып түсіңіз. Және қылызды мұнарабында қырап, бұл өзім көтті. Қасайтын біркен. Картошки и лёка. Жидолға шанс бар. Косой, давай.
Knock планировать. Aman, arabam var ekan. Bundan o'zi qasaydan. Aytamiz. Yo'q, YouTube kalksa, hozirda shot. Robisz news. Licha. Great. You're about to Işte win. 5 şut kaldı deydi. Biz 62 ettiler. Red team victory. Так бізде қызыл көпкен және де қызыл командасы тоқпайтын алды. Ал виптегі жігіттер мынандай мирокымыз арқасында 28 килл, ең көп килл алған игрок. Левинхо 14 килл. Бутчар Уорлет 12 килл, жігіттер командасы тапты. Артрон 10, Жага 9, Аура 7. Ал жігіттер қалған командамыз игроктары. Так, эксклюзив игрока Касой, Султан Мачо, Аширович, Эйч Лейла, Рафаэль Парикинов жігіттер. Ничего, алтауға 5 бак. Деген өз санды көрсетті, 80-68 жігіттер. Жігіттер, баршаңызды қолдауларыңыз үшін жігіттер, баршаңызға рахмет. Ертеңгі ойынға дейін жігіттер көрсеткенше сау болыңдар жігіттер. Турнирден регистрация ашық жігіттер, ұмытып кетпеңдер. Тез-тезден өтіп алған. Және ойнайық жігіттер сағат 2-ден өтіп бара жатыр жігіттер. Ұйықтаймыз. Баршаңызға рахмет от души.
Жігіттер, баршаңызға рахмет, қолдап қосылып ақына жеген тұрып бара жатқаныңызға. Да, стрим таусылды жігіттер, от души. Баршаңызға рахмет. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Extra action game.
гейминг, команда газеты СФ. Тонар керек.